Чё там? Жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Сіздер мен Рейкба. Сіздермен тағы да көрісіп тұрғаныма қуаныштымын. Көп демалып жібердік, ә? Бастап алайық қане. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Бірінші лайк менен, братишка. Қатырасыз салат. Ассалаумағалейкум, Алишер Бақыров. Өтеш Уэст, ё-моё. Серьезно, бля? Үміт, Үміт, рахмет. Родной, дорогой. Бля, жан-жағынан бар сіздердің балалар. Аллаху бойынша. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам, дорогой. Чё там? Өтеш Уэст деген жігіттер дота бойынша әзірше жетекші Қазақстанда. Пример. Билванус, мен не кеттім 94. Давай. И тағы да. Ренор ТВ. Game over. Чё там? Білесіздер ме, Ренор ТВ Қазақстандағы аудиториясы үлкен бойынша бірінші орында тұрған шығар, иә? Оны емес па? Ренор Бум ба? Кім ба? Бум беді. Қазақстанда бірінші орында тұрған мынау жеке. Ассалаумағалейкум. Амира Наятова. Алейкум ассалам. Жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Кетуіміз керек, в общем, қызық қылайық. Атақ сіздер айырып тұрсаңыздар. Жетеді соңымыз. Ешқандай уақыт күтпейсіздер, жігіттер, барлығына атақ біздер дайын. Сіздерден 20 адам қарап отырсын, главное стримға. Ешқандай уақыт күттірмей, сразу басып жіберем. Не басамыз? Сөйлесіп отырайық, давайте. Ассалаумағалейкум, Узар. Не молись, братан. Узар, не молись. Мынау өмірімде көрген ең ұзын, яғни ұзын емес, ең қиын атам, ең үлкен, ең қиын фамилия, ең қиын атпен мынау. Узар, не молись. Өзің атыңда братан мынау. Узар, не молись. Басқаша ғана. Бірақ атақ тайын жеге бәрінен тайлы қойпан. Матч ашам, кіріп кетесіздер, матчқа басамыз. Атақ сіздер тайынсыздар ма? Мен сіздер үшін тайырландым ғой. Қазір болады. Сіздер тайын болсаңыздар. Сіздің ойыныңыз қандай? Мен ботпын жеге. Атақ мен сіздердің ойыныңызды алып беру. Мен мақсатым. И сіздерді нормальный команда баратса, олмай келгенше турнирлерге алып бару. Қазір шамам жетеді. Бірақ конкретно достойный командалар аз болып тұр ғой жеге. Сондай ма? Анау атыңыз ба? Анау ақтан бері анау. Не тұрген екенсің ба? Узар, не молись. Что там? 3 адам қарап отырмыз. Сол 20 адамға жеткіземіз. Что там? Жиналайық. Жинамасақ бастамайық тұр. Бастамайық жеге. Айтып ғой, міне жеге қараң. Мен сіздерге мынандай көрсетем. Міне лоббиді басам. Мына жерде Advanced Pro настройкаланған лобби. Міне кіремін, басамын. Солай настройкалаймын. Сразу кіріп кетеміз. Оған. Если әзір жиналмай қалсақ бар ғой, ең қызығы адам аз болып қалса не қыламыз? Адам если аз болып қалса, уау ойнап кетеміз. Сол үшін сіздер барсыздар ма? Қанша екеніңіздерді
көруім керек болады. Стаптан жақсы шығып кетейік бүгін қане. И жаңа главный плеерс прям. Что там? Блин, Оразнау планның, каналыңа прямо өтіп кетпейді екен да? Өзің канал деп жатсың ба? Аша берің, брат. Айтты сіздер қарап отырыңызшы, ашын деп, в общем, чатта бермеңдер. Сіздерді қойған чат. Қалпақша жазып толтырып отырып демалмайсыздар ма жеген? Давай. Страйк. Біріншісіне ивент жіберейін ба? Жеге, адам аз қалды. Я болмаса не қылайын ба? Ивент қыламыз да, ивентні. И потом уақыттың бәрін до конца қылып көрейін ба? Ойын деген таусылмай кетеді бар ғой. Сіздер пабликтің өзінің 12 минут ойнап жүрген болсаңыздар, 40-50 минут кетіп қалатын шығар бір матчқа. Бір тексеріп көреміз ба? Бірге. Ең ұзын матч болады. Что там? В общем, зонадан алып жүрсіздер ғой, durma. Ивент қыламда адам аз кіретін шығар, енді бірінші матчқа, себебі бұл адамның хабары жоқ. Так, мен таймер жеке, мен бәрі түрің үшін алдынан бәрі дайырлап кейін ашқым ғой экранда. Мен сонша адам жазып отыр, қалай екі адам деп қарап отыр деп тұрды. Короче, ең ұзын матч ойнайсыздар қазір. Жеке, өміріңізде көрген ең ұзын матч. Телефон үйде қалып қойды. Сонда газетпен көріп отырсың ба? Там телевизордан көріп отырсың ба? Мен білмеймін, мынандай деген жоқ. Возврат деп тұр ғой, братан. Саған келіп тұр ғой, возврат. Келмесе қақпайын келеді өзі. Өйткені өйтсе аламын деп маған жазып, ақша жібердім. Келгей, ана Сбербанк копейка тауып, несі. Ал кеттім жеге. Қараң, сіздерге қызық болсын. Бірге ойласамыз. Деп ашамын. Ивент болса, екі рет түрде болса да. Көбірек файтларыңызды алып бере алатын шығармын. Бір тексеріп көргім келіп. Не? Пароль бар. Деп. Мында ашып отырмын, иә. Қанша матч ойнауымыз, атақ сіздерге байланысты барлығы. Да? Не бейтін керек ол. Тағы да. Зона. Астен жүреді, мында. Ең төмен, ең астен жүретін зона. Пайда беретін. Oldu mu? Beyaz жақсы. Мында. Oldu, tez жүрмейді. Бізден жүреді. Тағы да. Өтпей. Түскеннен кейін 400, в общем 4 минут па? 420 дегені.
7 минут бұлттайды дейсіздер да. Алдым 2 минут бұлттайтын едіңіз. Самолетқа шыққаннан бастап жерге түсіп 2 минут болған кезде жолға кіріп келеді. Ал онда аштым жеге. Не стрим ат жер отқан жоқ па әйтеуір? Бәрі жақсы ма жеге? Айтыңдар. Хат атқан жоқ па? Мында аштым. Айди беремін жеге қараң. Уақытта кетті уақыт. Не oldu? Лут көп. Аз етіп атсыздар, қал дегенше миыңызбен ойланасыздар. Асықпай ойнайсыздар, короче. Так, айди протезов, который. Басың, айди көрді телеграмда жеге. Кіресіздер, қал деген спортыңызды аласыздар, командаңызбен кіресіздер. Білетші барыңыз емет. Мында қайдан кетті. Сол жақта айди көрді. Басың. Assalamualaikum, Muratым, қалайсыз? Қалай? Заман, сен ашып алдыңыздар ма? Енді бірде айтып ойын. Болды, братан. Уалейкум салам. От души қолауықтың. Болды. Ойным балалардан ойын. Біз қарап отыруға. Жазуды көрмей жатыр, брат, жазғанымыз неге ондай болып жатыр? Білмеймін, жазып отырсың ғой, братан. Сен жазғанды мен оқып отырмын ғой мәселен. Қалай ол? Кіріп жатыр ғой басқалар. Жазған көз алып бәрі жақсы бар. Балалардан ойын, братан. Атак комментатор. Ойынды қарап отыр. Короче, балалар ойын көріп қазетін.
кіріңіз жеге, мына жақта ID пароль, осы жақта каналда басып. Короче, 9 адам кірді. Ойын енді ғана 8 уақыт бар. 9 адам кірді. В общем, аз етесіздер жеге. Смело кіре беріңіз. Ана каналда ID пароль. Басасы кірді. Сондай шығар, братан, қайдан шығып қойып, қайдан кірсе? Сен жазған қоттың ғой? Қате жазған екенсің. Четкий барлығы. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know. Болды, саз, братан. Не ақ болса болды. Кірін қане. Drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new day, it's a new life. ID пароль телеграмда. Басың. Көрер, братан. Білмеймін. Қорқпаса кесін. Мына жерде серьезный балалар жиналған. Ой, кемеп қойсын, братан. Өзіміздің балалар ойнаса жетіп маған.
Так, кеттік жеге. ID Parol Telegram каналда уже 40 адам кіріп болды. 40 ойыншымыз. Басыңдар ID Parol Telegram каналда. Like you should wear warning. ID админ неше мыңға болды. Админ болмаймын, братан. Менде аккаунт да, анау мынау, онда менде уақыт жоқ, братан. ID Parol мына Telegram каналда. Жеге, басың, алың, сол жақта болады. ID Parol. Уақыт болды, ағайлар. Что-то кіре алмай жатқандар бар ма? В общем, кіріп білмейтіндер бар ма? Үйретемін жеге. Сіздер үшін уақытты ажыратамын мен қазір. Кіріп білмейтіндер бар ма? Айтыңдар. ID Parol'ның уақыты бітті. 1 минут өтіп кетті. А так біздер бастауымыз керек. Мен ешкімді күттіргім келіп жатқан жоқ. Что там? В общем, қызықты ойындар сериясы басталу алдында. Кіре алмай жатқандар. Ұялмай айтың жеге. Ешкім сіздер кеміспейді. Бұл жерде бәрі қарапайым Қарақалпақтың балалары. Если сіздер де ойнаймын, қайтып көреді, білмей жатпан десеңіздер, айтыңдар, мен үйретемін жеге. Что там, досым қалай, барып тұр ма? Барлығы жақсы, е? Осы қайтып тұрса, е? Мен досым шығады ғой. От души лайк вас фоллоу отқыласын жеге. Осы матчқа кірсеңіздер кайф етіп ойнайсыздар. Себебі ең ұзақ матч осы болады. Кет бастауымыз керек.
Havada prank mı ya? Tamam Moskva. Qaytmam men hayatımda. Git mesela onu. Ya. Tamam. Sana gerek var. Ne? Beringizga rahmat olsun. Hammangizga xayrli parvoz, Ilkar. Alga. Qarab o'tirsizlarmi? Жаңа ғана түсіп o'tibdi o'yinchilarimiz. Ne тамаша, mine тамаша. Еле самолеттің несі анық емес, жігіттер. Қай жерге зона береді, ешқандай анық емес. Еле жақын арада анықта болмайды ол. Бұл ұражық. Ал бұл болса иеміз. Басым көпшілігі Тристанға түскен ағайын. Так, осы 11-ші, 17-ші, 8-ші номерлі команда ойыншылары. Тағы да 8-ші номерлі ойыншыдан Sub-Zero деген бар. Кейін Газизбек, Гена, 8-ші номерлі команда ойыншыларынан дуа ойыншылар. Верпре. Mына жерде Камран. Тағы да Sub-Zero.
Ой, қыпыларын жедіріп жатыр ғой. Сабзира. Жаман. Вайп. Қарекең ойшысы. Сапа емей шығып жатыр ғой. Қарекең бұрын тұрсын да ол. Сабзира шегінді. Ал бұларға бір нәрсе. Жақшы. Пиар Дракула. Әсва тик. Гена. Тек Азизбек. Камран. Виктор. О. Тик Дракула. Аса. Тик. Ё-моё. О, бір емес неше нок. Тиктен. О. Прямо шарнок. Так. Неге жүрсе. Ол бір бар жетем. Камран. Зира. Азизбек. Гена. Ой, так, да. Просто тикает. Каза. Абзира. Корпоруда. Гена. Вау. Келді. Так, уже прислано. Много команда. Уже Сабзира. Пасша қасындылар. Бірақ или бірден бір ойыншымыз олайған жоқ. 24 команда болады мейлі. Де аспара. Нича. 24 команда берді. Так. Где жүрсіз? Картада ойшармысың. Солар. На игры-то көрейік толығымен. Ясно, ә? Энгри, Энзо, Каго, Петрик, Север. Бір ойыншым сол зайыпты, сола көрген ба дейін. Бір команда ендіпті. Нете ұстарам шықсадына, оңышығыны. Сұрғана көрген бады. Фария. Тайын болды көшінен. Бұл басқа үй, ә? Фариге қарата басым емес қой. Әйтеуір барлық жер мол болып отыр. Ну, Каго, Петрик. Да, міне жаңа басып алатын жұмыс Макс. Кол. Кіреді ма? Петрик.
Kılıçlı tayarladı. Aha. Max. Basıp gidiyor. Tағы да молот. Макс молотқа түсті. Көп созбай. Медицина пайдалану керек бұл жерде. Аха, біріміз екі команда ойшарымыз толығымен азайды. 20 команда, тоже 4 команда. Макс. Сезімде екінші төзді екені. Макс келесі үшінші төзді. Аха. Макс, қандай қате. Ақылды командаласа. Ам командаласын асырып қалу керек. Ам қарсыластарын жоқ қылу керек. Давай деп тұрған ұқсайды. Како? О, екі нок. Қылда. Жақсы. О, екі. Қазақстан пайдаланды. Қазақстан. Қабдиев алды. Қазақстан. Һәм командаласын дұрыс алды. Бұл жерде қарапат деп ойыншымыз. Жалғыз ақылы. Жалғыз Жекичан. Своя Поляна. Да, усем команда сапсықарды деген ба. Зип бұл жақта. Кензо, Како, Петрик жаңа ғана мен соқ қалды. Команда ойыншары. Так, кейінгі жүрісіміз. Елі 19 команда қажет ойыншы. Бірінші зона елі кеген жоқ. Сеністір ма? Аха, команда. Тағы да бірінші. Домлы фойте. Сказа. Так. Граната. Ях! Я асықпасай қарекен. Олда, 416. Ну, жетеді дейсің ба, медицинасы ғана жоқ. Ой, бен. Ал, қарекен топ, кіруге. Я, ешқандай шанс жоқ. 7-ші номерлі команда толығымен жауып жіберді. Бізде 17 команда, әмде ол құрамындағы құрып, бірі ойыншы әрекетленеді. Так, да? Ясная поляна. Верхука. Мусульман. Алва. Алва? Джахан. Да. Окей. Окей. Окей дегенде бар екенсің ғой. Назаның жүзімі адам аямайды. Алтыншы номерлік команда ойыншылары. Көріңіздер. Әмде көкең жатысы мұнда. Жер қамбақ құрып жатыр ғой. Да? Көкені байқап қойған ұқсайды. Минус. Бізде айып жоқ. Тағы да. Назаро, Айзен, Бека, қарекен тап, қожапа кардинал. Қарда қараймыз. Ой, я қойып кетті, индиск кино ғой. Солай. Мына жерде инфо бар түседі. Картамыздағы жүріске. Солай.
Нас где-то слопать подкаст. О, если как жол түсірді. Назара. Шағында. Машина келіп отта. Назара. Кардинал. Отпурамды да. Машина келіп. Түп. Жатып бірге үш қарсы көрсетеді азыр. Кардинал. ДГС құралымен. Көрсетеді айнелдем. О! Айзен өз уақытында ұзатпағанда экраны бас. Бәрі басқаша болуы мүмкін еді. Тут команда. В общем, қалған 14 команда күреседі. Көресіздер ғой? Дона деген атпай жүреді. Мысалы. Алдыға позициямызға қайтамыз тағы да. Заң. Burası dayanımda onları жалғыз қалды. Командасылар барлығы минус. Жоға тағы. Ортаны қасасында құлап. Зонда ұзақ барған жоқ. Жүргені өз дәтіне соқ кетті. Тек яғни плюсында өзін көрсетіп тұрған тек 5 кіл қазірден бірақ олар еще жоғатта ел жоқ қазіргі уақытта. Все, и тағы да дайындайық кәмді. Қарақалпақ елі Усем Қазақстан орыстарымен кездесе салмай жүргені көппіз. Тегір кездесе ойын көрсетті бізге. Усем Макс ақы жалпы екен қазір уақытта. Келе шықпады. Қарақалпақ тоже шықпады. 2 кило бар бірақ. Екінші зона. Енді осы латын көрі бар.
GGG деген ойыншылар өз алдына демаяды ғой. Так, Назаров, ПК. Көрек бұларды да. Бұл да автоматын шошайды. Жайғасуында. Салам алейкум, бағын қарап тұрын жеге. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 көрінді жеге. Айтты бұл. Кейін қарта мера бар ма? Көреміз. Что там, не ойнаймыз? Айза. Базары. О, мұнда. Енді Мұрат. Дракула. Тик. Есть. Бір-біріне бас. Ой, ешкім жоқ. Ай, өзім жас. ПК, Айзен. Назаров. Мен деп отқан. Екінші номерлі команда. Тик, Дракула. Гуат құры кетіп қалайын деп тұр негізінде. Айзен. Айттым. Кетіп қалады. ПК, Назаров, Арекинто, Тик, Дракула. Міне, екі қарсылыққа. Самерлі командадан бірде бір ойыншы минус емес. Просто так, GGG Айзен екі ойыншымыз қалды. Тик, барын беріп отыр. Олар тоже. Арекинто, нок. Міне енді. Петр мен Назаров. Енді ойын көреміз. ПК. Тик. Да, Айзен уже жетпеген. Айзен. ПК. Тик. Моя отқан жоқ. Дұшпанға өлем. Деп тұрға. Назаров. ПК. Тик бұнда. Ешқанда қиналған көрмеген жоқпыз. БК ең ақырға қалған ойыншы. Өз алдыңызда. Бір склад жабылып кеткен. Клеп тұра жаппыз. Тек жалғыз ғана БК қалды. Үштіңі ойыншы минус. И БК. Дракула. Тик деген әзірдің өзіне істей ұспияды.
Так, картамызда oyuncularımız. Pakistan oyuncuları var tағы da. HP, PS, NX, EK. EK де жақсы. Апоргілері жақсы ойын көріп отыр еді. Тағы да KR, ERBK ойыншарын жоқтымыз картамызда. Үстіре, Сабзира. Тағы Биктен Қазақстан ойыншары. Бақылауатқа көрдік. Ну, бұрын золотын шығар. М416. М9. Sub-Zero. Тек біраз ғана телефон болсайды. Ну, біраз зона сотына жасай алады негізі. Яға. Так вот. Тоже. О, міне сұлу ойын болады қазір. Келді, план. Минус позже. Ладно, все. Ой, мене, хорош. Yes. Ondan da Polski. Ой, брат, аккаунт керек болды, сөйтіп өзім атырапында сен қылып
тауып бере алмаймын братан. Аккаунт істемеймін десем. Естіп, аккаунт жазып жүрмей қойын жеге. Прям бұл дегісі. Рандом деген заттар вообще жаман көремін ол. Ау яқ деген заттан айтпаймын жеге. Прям лучик. Снэка. Кафе. Очки. Друзья, или же салатора молодость. Яска, 809. Братан, да, аккаунт керек болады. Аккаунт салды, сібеймін, братан. Лума. Уақыт Так, лучик. Да, айланып. Асасын іздеп атып па. Ой, бұл үлкен енді қате. Ой, жабылды. Енді ойын көрсетсең болады. Слушай. Неге мына жүрсе былай қарап отырсыздар ма? Мында. В общем, былай көрінбейді ғой есі. Значит, мына игрок меніңше iPhone. iPad ұстап жүріпті. Планшет, в общем. Жүрген адам алдына қарайды ғой. Неге? Қарақалпақ. Келді. Кетте қалды, кетті ұзақ болып уақыт тұрғанда. Ой, красавчик. Тағы да. Ой, нок тағы да. Міне минус. 9, 6, 15 кел. Доктор. Енді NX Бека. Үш команда төрт ойыншы, яғни
Tua, no seu será. Não chega a NXP cada vez nas charges de topo escuro, mais verdade. Lobo era giver se passar. Tá no chega. Está passando a raça. Uruza, o impostor. Lobo chega que ему лайк. Так. Это сфера. Все, лучше. Ну, lobo chega a raça. Lobo. Ему ой, да. Все. Командасында топ бар. Топ. Max Rakov. Красавчик. Екеуі 16 kill қылып тастады жамин. Топ, против сquad ойнағанда болды ғой, да? Max Rakov. Я болу kill. Бұл жағы ең көп kill ойынша. 10 kill. Көреміз қазір. Қалған нәтижеде таныстырып бару. Сында. Дұрыстан, айтасын өшіп. 5-ке топ 2. Илья. Опа. Бәка. 13-ке топ 3. Патрик. Каго. Энза. Зип. 2-ке топ 4. Жасит Альдия. Марко. Плон. Плондегі ойыншымызда бар екен, даже тоже 9 kill қылып тастаған. 8, 17-ке топ 5. Арада Айзен, Бека, Назаров, Харикин топ. 7-ке топ 6. Бек, Гем, 4-ке топ 7. Тик, Дуат, Акула Хаскедр, Култанты. Гем 12 kill. 8, Садзира. Садзира. Паркет топ 9. Ламба Шептан, Капитан Каремба, 0-ке топ 10. Бета Ерека, 0-ке топ 10 бар. Рафа, Капитан, 2-ке топ 12. Хазар, Шахан, 6-ке топ 13. Каракалпак, 6-ке топ 10. Кардинал, 0-ке топ 15. Лупия, 0-ке топ 16. Пакет, Вайп, Фари, 5-ке топ 17. Азико, Вирус, Аза, 1-ке топ 18. Ангар, Конфеты, Мехополия. 4-ке топ 10. Смайл, 2-ке топ 20. Тиран, 1-ке топ 20 бар. Метар Колпақ. Что там, брат, вместе уже топ 22-да? 0-ке топ 22. 99 Колпақ, 0-ке топ 20. 3. Хареке, Промтой 99. 3-ке мен топ 24. Макс, Ақыл, 16-ке топ 1. Ақыл, ең көп kill ойынша. 8 kill қылған бар, 9 kill қылған бар. Но, көріп тұрғаныңыздай 10 kill қылған тек қана Ақыл. Тағы да топ 1 аптасында. Карембой, ең жақсы ойынша. Ақыл, ең ақыры кемдал командашын керек топ 1 аптасында. Что там, Джига? Давайте айтып пікірлеріңізді. Не басамыз? Так, бізде ең уақытша кетуіміз керек. Мейрамға картасы, иә? Точно осылай болсын ба? Ұнады ма? Қазіргі матч. Азит ойнадыңарға. Жөлі саған. Так, дауысым ап тұр. Жеге кеттік. Давайте басыпса кейінгі матчта. Жібересіздер ма? Мен ашыппын, дайын тұрын.
Жақсы. Так, бәрі тайын. Или ашпадым ғой, братан. Қалай көтеріліп етемін сені? Так, жігіттер, кіріп білмейтіндер бар ма? Кіріп үйретем. Үйретейін. В общем, матчқа кіріп білмеймін, бірақ қызығамын, ойнаймын. Қарап отырмын, кіре алмай жүрмін. Біреуіңіз үйретейін деп жүргендер бар ма? Үйретейін өзім. Әмме кірместен бұрын. Әммені тоқтатып тұрма, міне. И потом кіресіздер, аз етіп ойнайсыздар. Жотам, кіріп білмейтіндер бар ма? Беске қашан жетеміз? Қайден, братан? Атақ сіздер қолдап отырсаңыздар, смело жетіп аламыз ба? Қанша болдық қазір? 4780 базар болып тұрмыз ба? Қазір. Ал. Ол едің ғой. Ой. Я қасым оқымай тұр қазір. Так, Жеке. Кіреміз. Давайте ID про тастармын, басың. Телеграм каналда кірісіздер, аласыздар, ойнай беріңдер. Түнелар. Тағы да тізіп ойын болады. Мирамаль картасы ашылды. Пароль бір екенін анық. Ешкім алдынан кірген жоқ, көріп тұрсыздар. Әмме бірдей Жеке. Кірім болды.
Рецепт кырың. One minute, please. Okay. Басын вега телеграмда айди бір кірістір азет министр. Жодан жеге түсінбей қалдырық айди бары телеграмда. Басын. Өзі 5-ға жете алмай жатқанда 5-ға дейін команда деп тұр дейсіздер ғой, ә? Айди пароль телеграм каналда. Жиге.
Енді істің басына кезде қоятын. Қоятын деді ме? Ships on vigor of the waves are skimming barren summits through the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, ravens soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor of the thrill of plunder, pull together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder bound within. Oh, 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 the echoes of eternity. Oh, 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 Valhalla calling me. Oh, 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 to love the strings of destiny. Oh, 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 Valhalla calling me. Valhalla calling me. Sails are swaying on the crimson rivers, blood and glory in the fighting fields. Shields are shattered into splintered timbers, iron and steel. Fires are rising and the bells are ringing. Glory, take us into Odin's halls. Golden glimmer and the sound of singing as guards call. Oh, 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 the echoes of eternity. Oh, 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 Valhalla calling me. Oh, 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 to pluck the strings of Давай, неге 3 минут 30 секунд. В общем, 2 минут па минут қалды сенің. Дедің маған 05 деді ғой старт. Содан ну нормально. Кеттік ә. Мына 1 минут 30 секунд тоғысылады, одан кейін баса береміз.
Лиге. Ваш километр.
Так, Дига, келдім. В общем, картада 16 команда. Прописка бойынша. Былай. Көрсетеміз. Тағы да көреміз. Бюджет. Әреке. Марихуана. Иска. Маскриса. Алза. Император. Удар. Сезар дейді. Пьер Сезар. Дейді тағы да. Мод. Доминатор. Султан. Токсик. Жаке. Рейко. Мибре. Мусора. Так. Екіге топ қосылып. Аха, бірінші қайрат сынап берді қарсылас командасына. Бір емес екі нок. Үш нок. О, дуо против сквад. Кре. Міне жапты. Сапреме ақырғы точканы қойды. Сапреме. Қайрат. Гравитас деймін ба? Молодец. Красавчик команда. Өнерден құтырып еді осы команда. Мерген. Сапреме. Қайрат. Осым жетіп кел. Командада. Мехо. Я знаю. Авенунак. Авена. Зала. В общем, все загал. Видишь? Гроза. Он же. Манде. Şimdi canım öyle komanda fazla.
пока.
Так, айнеден бе көріп тұрсыздар. Үшіншінің қасында Гена. Микрофон жетсе не отыр? Қасыма адам келіп қойды жеге. Соған сөйлеймін деп. Естімеппін ба? Сөйлеймін деп. Көшетіп тұр. Қосып ұмытып кеттім ғой. Миы дауыс жоқ деп айтып берсеңдер ма жеге? Аузым тынбайды ғой негізі. Сұлтан. Осы мына жерде Гена. Командалар емес қой. Именно бір жерде тұрды, бір үйде былай. Генада қалса жоқ. Гена мәселен бірінші этажда болса бұлар екінші этажда. Гена. Мында. Үш команда ойнайынша. Команда боя. Так, конца кетті. Пол деген ойынша тап болған әйтеуір. Сваги вашме. Пула. Өзбекстан. Екі трио, бір фулл сквад, 5К. Бұл жеткеді ойын ақына шекен. Дем жашылды жолына. Қорқыныш номерлі командамыз. Нұрсұлтан, Жаке, Жахангар. Harekat. О, машинаның алдында айланып жүр, ол үлкен хат емес пе? Салге. О, негізі Сваги. Молодец. Красавчик. Шок жеге, машин. Қайран қалдым ойынға. Басып тұр ғой. Қол дейді Сваги. Қияр Сваги. Қияр Сваги. Қияр. Баспаққан жоқ қой. 19 кел. Топ-1. Смело қиналмай. Топ-1 алып кетті жігіттер. Жахангер, Нұрсұлтан, Токсик, Жаке, 4-ке топ-2, Прозер, Қареке. Аскарица, Аза, 0-ке топ-3, Гена, Синан, Марко, Азизбек. 7-ке топ-4, Тоби. 5-ке топ-5. Топ-6, Аза, Нұзон, Исулан, 1-ке топ-6, Қареке. Ислам Шариф. 2-ке топ-7, Султан, Император. Сиздар, Доминатор, топ-8, Самшет, 1-ке топ-9, Гравитас, Кем, 8-ке топ-10, Басын, 3-ке, 5-ке Қайраттан, Тарифон, 1-ке топ-11, 1-ке топ-12, Мерха, Поля, 2-ке топ-13, 4-ке топ-14, Рембой, Шайтан, Капитон, 1-ке топ-15, Алина, 0-ке топ-16, Тик, Тайгер, Коват, Зайца, 1-ке топ-17, Руслан, Сабзира, 8, Кенза, 0-ке топ-18, Курсат, 1-ке топ-19, 3-ке топ-21, Тазия, Альфа, 1-ке топ-22, Панда, Гиля, Лайф, 0-ке топ-23, Болида, Саги, Пер, Хагула, 19-ке топ-1, 10-ке топ, Игу Пиловича, Саги, Пер, Сеза, Игу Соча, Саги. Ақыры келді команда үшін смело изи топты алып берді ғой. Молодец. Что там айтың жеге. Қандай карта ойнаймыз?
Эрангел, Левик, Левик, Эрангел. Кто там? Қайдағы Левик? I'm so
뿌려서 고마 제보 Что там, роднойлар? Кеттік ал. Сіздер үшін ашып бердім. А так, ойнап тұр. Мен үшін, мені сіздер үшін деге. Let's go! 180 ясно, 93. Алға. Так, кеттік жеге. Басамыз бірақ газеті ойнамайсыздар ма? Мен бар кезде басып ойнайтармын. Бірақ бар, неге жоқ, қатырыстыр. Қайдасыз? Let's go. Білесіздер ғой мен жеге. Мені білетін адам өзі доказы күтіп отырады өзі. Кеттік алға, қараке. Бұрықтып көтек. Сіздер ойнап әдетсеңіздер, соңыңыз жетіп артық маған. Так, бір үйт қылсам,ошын 9 үйт уақытыңыз бар, толықлай кіріп үлгеруіңізге. Кіргізіп қойын главнен жеге. Кіргізіп, әмме затын жайғастырып, но содан кейін арқайын матч басылanda кеше, яғни 21 онда басылса, арқайын кіргізіп, бұлай қойып өтті. Пранк қой, пранк. Жодам. Давай, жолдасым ба? Пранк. Ulan lan duše, Andrea. Молодец. Жігіттің осылай болу керек қой. Пранк қой. Пранк. Одан кейін пранк, одан кейін пранк, тағы одан кейін пранк. Ерекше, тоңылдап жұмыстарын бітіріп аласың ғой. Мен ана істеймін деп жүрмейсіздер ғой сіздер. Кеттік. Гоу. Кіріңдер. Азет, ойнайын. Неше матч ойнаймыз деп ойлайсыздар? Беріп аламыз. 0-9. Күнде бұндай уақыттан бастамайды тәже, білесіздер ма? ID Parrot YouTube'да жеге. Мұнда ID Parrot YouTube'да чатта тұрып та. Көре бересіздер. Тоттамыздар. Ура. 7 минут 35 секунд уақытыңыз бар.
Он төрт ұлан. Ну, нормально. Ешкім шақырмай. Барлығы өзі асылай. Сізді де кіреді жеге. Ешқандай. Ешкімнің сіздерден артық жері жоқ. Сіздердің де артық жеріңіз жоқ ешкімнің. Келмесіздер де бірдейсіздер жеге. Мен үшін. Что там, ретбай келдім деп. Аллаға сұрасып, әзетіп лайк басып, коммент жазып, жігіттер давай деп, подписка обязательно каналға басып қойсаңыздар, сөйтіп тұрғанда қоңырауша басып қойсаңыздар, стрим басылған кезде түннен бұрын осы жерде боласыздар ғой. Что там стримде не өзгеріс болды екен, бізде не деп кіре бересіздер, қандай өзгерістер болды екен деп тағы деп. Бүгінде не план жеге, бүгін не бітірдіңдер? Не қойдыңдар? Не сойдыңдар? Не қойдыңдар, не сойдыңдар? Четкий. 12 эпизодан, қазірде 55 минут бар. Айқайлап бұл стрим болсын. Бәрі тұрады. 19 адам қалды. 19 адам болды кірген. Четкий. Қанша аз болса жүре жақсы жеген маған. Қайтады алып беруге қарай кетемін. Так, сошне әзетіп прогонима деп кіретілер. Проблема анау мынау бәрін тастап әзетіп прогонима дейтілер кіріңіз. Давай, полка солай кірің. Алған керек емес қандай милет үшін кіріп, тағы да қысқа үшін кіретілер, қозық үшін кіретілер. Просто өзіңді ойыңызды күшейтіп, қарызбақ үшін келетін болсаңыздар, кірің. Айырып қой. Атак не қылайым сіздер. Ладно. Кім пракқа алдап қалды? Кім алданды? Бәріңіз алдадыңдар ма? Так. Ал бізде сағат 20:00 алды. Ал бізде 21:10-да бастаймыз матчты. Ал уақыт қанша қалды? 3 минут қалды толығыменен. Go!
Тұрып, ертең топырақты еді. Мында. Ау. Не қойды? Еге, в общем, 2 минут қалды. Кірің, қазір ойнаймын дейсіздер. Тұрайық қана. Так. О, 38 бойынша. Четке. Сашка. Бірнеше секундтар қалды. Себебі 21 онда. Уже матчқа кіріп кетуіміз керек. О, марихуана. Емле тұрсын ба? Молодец. Так, көрсетсеңіз бөлі тоқтайыш. Так, бізге кеттік жеге. Қазіргі матчта тек красавчиктер кірді ғой. Қыздарымызбен бірге. Аз ғана болып өтеді қазір. Нәрсеге үміт, жақсы ойын көрсету, қарсы келгенде сөйлетін ағайындар. Бұл ойынлар, әлбетте ғой. Окей, біздер. Оған. Чиалсы. Нормально. Нормально. Так, 16 команда, бұл құрамына қарап ойыншы, ал әмесі сәкіріп ойында ойынға барын беру үшін кірді. Өздерін көрсетті өсін. Постоянно жеке жалары.
Так. Терек 5 deydi. Sosnovka. İşte oyuncusu Panda, Ninja, Puma, tағы da A4, PR, Caesar деген oyuncu. Көп тұрыстар, Sosnovkaдан алып бермеді деп ойласаңыздар. Келесіздер. Себебі осы командадан басқа. Яғни осы екі ойыншыдан басқа Sosnovkада басқа ойыншы жоқ. Енді қалған 38 ойыншыны іздестіреміз. Қыдыруда бар Султан, тағы да Император, Амир Хантаденнің қасына түсуде, ал тағы да Кузеревый Алпамат, конкретті Мефатан. Түсті, Caesar, Пармутын жағында. Ал Пачинкиде. В общем, 4 командадан olan 2. Сол ойыншы жағы сатыпты. Так. Нурик. Равен, Каракалпак и Мафия, Зайзен, Тик. В общем, нормально. Ойын көрерік сәлді. Үш команда ортасында болып тұр ғой, ә? Да, мына жақта тағы да бір команда бар. Айгон, Войн, Пакки Барнес. Ой, мынау қайын болды. Бір ал, ба? Жақ жерді ғой. Тағы да. Правильно. Көрем сазыр. Шады. Директора бойынша. Ал кетті. Қой кетті. План. Логаға кетті. Яғни бізде бір команданың минус болуын көрдік. Тағы да бір команда минус болып кетті. Қалай болды? Бізде сыр. Қайсы команда жеке? Қарауаттан мысал көресіңдер. Тағы да Азия. Тағы да Мафия. О! И Қарақалпақ нок беріп еді. Но жел. Мафияны граната ашырдан сол командадан Тик деген ойыншымыз ғана қалды. Командасын асырап қалу керек. Тағы да. О! Түседі ма? Тик. Жел ұстап қалды. Равен. Ең ақыры қалған ойыншы. Спорды. Тик. Так. О, Равен. Ешқандай асықпай. Точкасын қойып берді. Командасын ысырап қалды. Сонымен бірге Әже, Равен, яғни X-Power кейінгі жүрісін давам еттіре алады. Бір минус қабылдап алды өздеріне. Де 4 килл есапта. Яғни бірде 4 команда ойынан шықты. Солардың біреу болуы мүмкін еді. Сол X-Power. Турма. Пасың оратын жер. Өтпістар, киллер тағы. Так, тағы да Равен бар. Тағы қасылқын шүйткізді. Тағы да көрікті, әкім тұтыншы. Жәке. GTR. Кага. Винету. Зип. Механ конкретте алпамыз яқшы бір жерде. Фарм. Стация нөмендесі өтіпті. Қашылтын келді көрмеді ма не? Молодец. Ерболны. Құлай бақылып тұтты. Я. Бұл үйге тұғылымен бән. Тағы да Войн. Барнес. Айгон. Қашылтын емен толқылады. Войн. Так. Ой. Да. X-Power. И Варикона. Конечно, конфигуратор тара талпида.
Теңіз Power! Нок! Берген жоқ, нок қабылаған жоқ пустой. Кыпылар кетіп отыр, но! Не тормози! Сүйкесіне. Жеті килл. Келді. Басты, жапты. Тағы да киллерін көбейтіп алды. Кейінгі жүріс. Тағы да қайсы командадан болады. Ондай сочне. Көріңіздер. Тепіштем. Шүйгі жақайды. Үшін бөлі болады ұшары. Құрамында көріп закыз болу ұшар да бар. Нок, алпамыз. Бәрі басым сенде, красавчик. Несе ойнауын керексің. Сейді. Яғане. Мұнандай жағдай. Чо там, қалды ма? Яқ, но басы команда. Яқ, соның ұштар ғой. Панда. Командалыстар кетіп қалды бірақ. Бірінші номерлі команданың. Тоже бұл жерде алпамыз. Екі азды дұрыс болған. Мехо. Екеуі балконда деген естіп пе кіргуға. Ота бір жерде оқымай салмады. Так, мехо. Тағы да панда. Панда ортада алып кетті ме что-то, О! Екеуі де теңде. Қабереміз екеуіне. Что там, қыздар бұзып планастырып отырып па? Басып қойды сияқты. Сқаттан алмайсың. Алпамыз. Сәтке, бәрі ойдағыдай болды ма? Осындай неге адам азырғытсек, кайф етті. Просто барлық көмістер алып беруге болады. Үлгереміз. Принято, в общем, GTR ойыншылары, Cargo, Zip, Pinetto, Raycent. Ал, не, енді жібін екінші номерлі командадан файт. Яқ, сонда. Cargo. Чё там, Нет, вы сказали? Келді. Ой. Біздің балалар деген толамайды ғой. Подарочный бос беріп отыр ғой жеге. Бесплатный, доставкасымен. Өздері кеп. Бір зонат кеп өздердің балаларға айтса алды, сондай. Так, бізде ең жүріс. Там. Тағы да қарсы. Жүзеге жақ. Фамилия ойыншылары. Император. Де, сұлтан. Тіпті оу ойнағандай позицияларды сол кеп тұрған. Біздің сүйікті университеттің оу деген режим бар ғой. Білесіздер ма? Ағайда, есіңізге түсті ма? Мына жақтан кім мұны? Алпамыз. Сақырып беріп отырып Мехо. Болысың ұтыға жақын ойынмаз жерден құлап қалсақ, үлкен проблема отайын. Тұрғай алпамыз. Тұр ратыр. Ой! Мехо ола!
Давид өкпе дейсің ғой, ә? Ой, мына жақтан конфетти командасы қарап берді. Жақсы, екі команда бір-бірден оқ бар. Осы уақытта конфетти план бойынша басын бұлатын ұқсайды, көріп тұрған ұқсай. Конфетти қылады. Я. Болу да. Басын болады деп ойлап қалды. Император. Дұқты берме, главное. Ба. Енді бірге. Айне осы жерде бірге қарсақ. Но. Жақсы. Егер танмақ. Алпамыз толжамай көп қалды. Себебі бұл жерге 5К ойыншысы, яғни 5 көпір. Қалың көпірде 5 көпір. Деген бөлімнің, но. Ондай клан пайда болды. 5 көпір деген. Ішінде ойнауған Ербол деген бойынша Алпамыс деген болды. Алпамыс айында қарап берген ойыншысы. Так. Зіптің қара. Осы жерде олзар еде тұқты. Мепа. Жақсы. Давид деп тұқты. Оха. Ұлы бәгетті 5 ойыншысы. Топ 8 нәтиже. Қолға кіріпті. Негізді. Өзі ауылы болады. Егерде бұл жақсы нәтиже ме, жаман нәтиже ме. Бірақ бұл мына команда 4 жылге ие болып қалды. Так. Тағы да. Жаке. Так, ол болмайды, братан. Ойын болмайды. Так, Жаке. Ой. Зип. ДПС құралмен. Қандай. Қына ойнады. Қазір картамыз 15 ойыншы. Команда. Ингіс бауыр қайда, ай? Дауып кетті оны. Так, осы ойынша. Көреміз. Кімне жүр? Деген әрекет. Кензоға. Бір өзі. Не көрсетіп кен бізге? Нәтижелі қойған екен. Кензоға.
Так, что там? Ну, это Гарри Поттер екен, айтып тұрсың ғой жеге. Еба! Винету! Слова! Скомандаласың, кулак жейді бар ғой. Ой жар. Так, енді жобас. Жүйелі жүр ғой, жүгір шаршамайтын бағымыз ғой. Моқ тұрып атқан. Так. 4 командасы ма? Мейсултан, Норик, Данияев. Кардинал. Кардинал басылды. Барнес, Айген, Войт. Кардинал Селмада. Да, дяде. Норик. Там. Окей. Норик. Oh, sounds good. Okay, sure. Like, what? Бабе. Қой, еба, меха. Лак, тағы да. Конфетти ең ақырғы ойыншысы. Ол 5-ші нөмірлі командадан Норикті. Тоже ең ақырғы ойыншы. Так, тут командаласын тұрды да. Аха. Ой, салам алейкум. Аха, енді. Норик бір өзі қалды. Енді. Тағы да, мехо. Өзін көрсететін уақыт келмеді ма? Мехо. Мұны, тағы да. Бұл та командаласы тұрғызуда. Сонда келді. Тоже конфетті тұрғызуда. Міне. Кету керек. Чеки жанлар. Давай. Бейді ұра. Аха, бұл да машинасына жүгіруге. Конфетті қыздар еплеп отырып жеген 2-3 қарсылық. Қазір ұтыла берсек болады. Себебі қыздаршы жақта өз жақында остағаныңыздар болады. Топ 2-ке шегіп 6 километр жетіп келді, я? Қайта командасында жүрген бала ойна алмай қалып қайта. Құдай қарас, я? Тоқи өрегелерді көтеріп қалып. Жақсынан жем. Мынау. 5-ші команда, бұл 1-ші команда. Қыздарда шанс көп негіз, я? В общем, теңде десек болады, оларда саны көп адамның. Ал бұларда болса, күні көп. Қайсы салып? Жеке, айтып отырым.
Oha. Так. Panda. Arthur. Kер. Caesar. Ninja. Puma. 3 kill. Bunda ақырындалды, екеуі. Прям 3 kill, топ 1. Конфетти. Қалқамыз Мошын қызығы. Тәмбір көрек. Малты kill, топ 2. Арада Зеп. Карго. Ретисент. Винату топ 3. 2 kill. Жақсы. Тәлде Айып. Норик. Кардинал. Султан. Топ 4. 4 kill. Жақсы. Топ 5-те Кензобай. 0 kill. И сонша жүгірді ғой. Жүргейді. Воин, Айгон, Барнес, 1 kill, топ 6, Апыл, Жәке, 1 kill, топ 7, Ербол, 1 kill, топ 8, Император Султан, 1 kill, топ 9, Жия, Бақ, Равен. Қашан мен сол жүрсіз, топ 10-да, 7 kill. Махмуд, Марихуана, Изи, 2 kill, топ 11, Пәк, Уинер, 0 kill, топ 12, Мафия, Зайзан, 2 kill, топ 13, Американ, 0 kill, топ 14, Норик, Клод, 0 kill, топ 15, Титан, 0 kill, топ 16, Panda, Arthur, Caesar, Ninja, Puma, 3 kill, топ 1. Базель, көп киллі ойынша, Мехо ең жақсы ойынша. Спасение ақырға киллді алып, яғни,ошын, смеді спасение өте бірігін қолды,ошын олмаса. Запонат. 2 ассист болды. Ең ақырын киллді, Сайзер командашын топты алып беріп, ақыры киллді алып, топты алып берді. Жазадан. Тульт берсе болады ғой, Лекті. Что там, Жиге, кетейік ал, бассақ енді, тағы да, кейінгі матч. Let's go! Кет, Жеге, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Қалайсыздар, амансыздар ма? Біздің роднойлар қалды ғой, тек слушай, мощный балалар қыздар қалды ғой. Doğru ма? Давайте бассақ, не ойнаймыз, айтыңдар, соны қойып тұрым. Давайте, сіздер соны айтыңыздар, мен соны қойып тұрым. Басың. Сіздер не ойнаңыз кеп тұрған, жазың. Мен соны қойып тұрам. Дауысқа қоям. Дауысқа қояйын, қане айтың. 2-3-ін айтасыздар, әркім дауысы әр жақтан шығады. Ну, бір жақтан шықса, жүда жақсы. Басың. Кеттік, let's go. Қос нормально ғой. Мен сөйлеп отқан кезде дауыс қайтып қалады өз қосықтан, Жеге. Бәрі жақсы. Давайте өшірдім. Сіздер айтасыздар, созат болады. Кет. Дауысты өшірдім. Стримді өшір демесеңіздер болды айтыр. Ерангел, Мирамар. Жаңа Ерангел не еді? Ерангел, ивент ойнаймыз ба енді? Не дейсіздер? Сануктың ивенті де, Вау дейді. Енді вау емес шығар. Енді 4-еу болды яқшы. Ерангел болса, Ерангел ивентін ойнаймыз. Себебі Ерангел просто ойнадық. Мирамар дегендер де болды. Санук дегендер де болды. И вау. Давайте кет гол. Голос 4-еу болды ғой. Голосты өз істеймін да. Let's go. Ой, лайк баспаң Жеге. Лайк деген зат керек емес ал. Лайкқа қызықпақ қойын. Лайк басқан болса, алып тұтаң олшын. Естейсіздер лайк бас. Кет, ойын ойнап. Так. Басамыз. Кет. Деймін да? Ерангел.
ивент, Мирамар, санақ ивентінде сөйтіп мынат Erangel ивент, Мирамар, санақ. Вау! Вау ойлары. Вау ойлар десе басқа бір басқа кетсе карта қарай. Давайте дауыс берің ал. Ивент ойнағаннан, паблик ойнағаннан ойма. Паблик ойнасаң ойнай берші. Қарылпақ, өзіміздің Қарылпақтың балаларымен ойнаған басқаша деген зат бар да. Сондай емес па? Бұл жерде бәріңіз Қарылпақсыздар ғой, жерге күнде көріп жүрген балаларсыздар. Әзіртіп ойнайсыздар. Бұл жерде барлығы адам болады. Ол ойнайтын бәрі ботларда шығып қалады, басқасы шығып қалады. Мына жерде аямайды. В общем, біреуді аяу жоқ. Атын шықсам, басқа жағын шықсам, өзіміздің арамызда көресіздер, өзіңіздің регионыңыз мына Қарақалпақстан. Мына Қарақалпақстанда өзіңіздің дәрежеңіз қалай, соны көресіздер. Көрді ма? Мәне опрос қойдым ғой. Опроста не? 20 адам дауыс береді, сразу басқа жүре ме? Сразу қайсы тұтады? 17 адам. Қараңлар, әзір дауысты білмей қалып, анаға басып қойдым деп. Бар ма істеп отқандар болса, үстіне басып, бекарлап, өзіңізге жаққанын, мәселен, соны бейбетін ойнап көрген дейтін болсаңыз, соны басың. Әне дауыс қойдым ба? 1 минутта 18 дауыс. Четко, нормально. Безибетті жаңа ойнадық, жеге. Жаңа ойнаған затты қоймаймыз ғой. Ну, кейінгісіне қоямыз. Жаңа ойнадық қой безибет. Мирамарда безибет. Мирамар. Онда бәріңіз отказ етіп Мирамарды белгілен. Қарап отырамын. Қосықта гәп жоқ. Братан, қосықты бағана өшірдім ғой. Сен зияғап кеттің, стримді алды қасып. Сағада матчтан қойма сөйтіп. Онда Еранге ивент ойнайткен жігіттер. Еплеген үшін негізінде 2 рет жасайтыныңыз анып. Ойының жартысы шеген өліп кетсеңіздер. Ну, в общем, ойының басында өліп кетсеңіздер, 3 рет жасау етімалыңызда жоғарақ білесіздер ғой. Тағы да Ерангел ивент ойнайман деген дауыс 60%, тағы да кет. Мен сіздерге ашпайман. Тайын тұрған сол жерде. Так. Ашып болдым. Жеге аштым ғой. Сіздерге ID пароль бере жатқан. Көрсетпей ашып отырмын сіздерге. Так, ID деп тересіздер, кіресіздер. Сіздерге ашып беріп отырмын ғой. Мына жақта қолым тұнып отырған жоқ қой. Сіздер ойнасын деп отырмын ғой. Так, мында.
Так. Так, жігер, мындай ғой. Басың, ID Pro барлығы тасталды. Так сізге кіруіңіз керек болғаны. Қаяқтан кіресіздер? ID Pro Telegram-да. Мында. Ссылкасы мында жерге. Басың. Мына Telegram каналға кіресіздер, ID Pro тұрыпты. 4-ші матч тек осы. Так. Әзірде 7 адам кіріп болды. 21:55-те жерге старт. Уже матчқа сіздер кіріп өтті. Жеге. Жеге. Отылаттың ғой мен. Неғай, мен де қызын көретіп қойып алайын ба, неғай, жеге. Болмайды ғой, мынау. Отылаттыз ғой, Ивенді қойдың ба, бля. Маған номерін берші, кімсің сен? Маған звонок етші қазір. Кім ойчарсың? Онда voice problem сосын. Герой клавиатура бола бермей, мен алдым. Маған звонок етші. Білесің ғой менің номерімді қалайда. Дейді ғой. Так. 6 минут бар елі. Ну, 44 ойынша кіріп болды. Нормально. Жеге, ағышым ID Pro, анау мынау. Барлығы Telegram каналда. Барыстар, алыстар, кірістер. Уже 45 адам кіріп болды. Қоймалар канал. Көрі жоғымны.
Эх ты, посыла от души. Гена, кто там? Одна. Четко. Нені ауыл көтіп жүрің? Қайтып кіреміз, брат. Нұрбол, что там? Мына жақта бір шығып отырмын ғой. Қазір үйретемін. Үш үйресің ба, братан? Үш үйремін десең, үйретемін. Сразу шығып кетіп, үйретемін қалай кіру, қалай не болды. Владислав, саламалейкум, қалай амансыздар ма? Что там? Қызмет? Жеге, айтың. Үш үйресіздер ма? Кіре алмай жатқандар бар ма? Үйретейін. Аңсат қой кіру. Соны үйретейін, Нұрбол, братан. Түнімен сұрап ғой, кіре алмай жатқандар бар ма деп. Ал 3 минут уақыт бар, иә? Мына үстінде 1 минут уақыт бар, тағы да брат. Бітер. Мында ID пароль, Telegram каналда. Главное, ID парольді біліп аласыздар. Мында. Ол жаққа Telegramға жазылмайды. Неге жазылмайды десеңіздер, ол күндіз жазылады. Яғни стрим қосылғаннан кейін сразу чат ашылып кетеді. Так. Нұрбол, потом. Айтшы. Если что, сол жерде болса, үйретемін. Потом деп жазырсың. Әрқайсыңызға үйретіп отыруға тайынмын деге. Сегіз. 21:55-те старт. ID пароль Telegram каналда. Кірің, алың. Әзетіп ойнан. Өзімізді қарылпақ болар ғой. Қарекеңіз бара. Сюда туннерская атмосфера жертвенный срок, әзетіп ойнан. Так. Ну, бәріңізде жақсы ғой онда. Бүйтіп бана дилер деген жоқ қылып тасташы, ұлыма шешемін falan деп. Алса жазып отырған. Дилер деген жоқ қой болды. Чатқа жазып отыр, бөлін, қазір көрейін. 24 слотта, екінші өтіпті. Қалай жерлеп дейді. Чатқа. Қызлардың бәрін айтып отыр да, ебаным. 24-те кел.
음. Мгм. 어. Қалада дүйші рахмет. Просто так, блядь, жазып отқан гәбін қараса. Бұл, басқасына. Дүйші рахмет. Жүректесің сен. Жүректесің. Айтамын, соғандай ма? Что там, жеке? Андай сексуальный жазып, білгенімді істеймін деп ойнамақ қойың, барлығы контроллап, әзелден біздер өзімізді сыйлап, құрметтеп, бізге қызық емес жеке ана жерде. Мен байқамадым ғой, макака. Тағы кім ба? Каго, сенің слотыңдағы бір бала лишний әңгіме айтты. Маған не киік бердің? Мүмкін сен жораң шығар. Мен білмеймін. Маған қызығамын Каго. Окей? Мен түсінсең бәрібір, түсінбесең бәрібір. Жақсы жағынан түсінсең, өзіңе жүре жақсы болады. Сен көріп отырсаң сенің шайтыңды. В общем, сөздің қысқасы, сен қасыңда тұрған бала сондай әңгіме айтты. Көп сөз, боқ сөз. Өзіңе сақ бол, окей? Қасыңдағыға сақ бол. Бізде солай правила, әзелден солай. Сен қасына тұрып әй демесең, өмірсіз сол жерде қашуың керек еді өзің сол бала қасына. Бізде солай. Лишний құрмет, анау лишний гәп болып кетсе, құрмет деген сыйластық болмаса, қызық емес бізге. Жеке 5 адам кірсем, 10 адам кірсем, әзілдік ойнағаным жақсы. Üzülü болсын, неге жатып сөйткен болсам, просто ол. Сөйткенге қарайман. Жақсы жағына сөгу бар, жаман жағына сөгу деген бар. Неге? В общем, 3 минут өтіп кетті ғой, отырып тұрсың. Айттым мен, көп сөз, боқ сөз деп. Давайте, let's go. Уақыт кетіп отыр. Алға. Жеке, каналды бек болыстыр, Extraction Game. Ну, сіздер жақсы көрген канал, ұрма. Сіздер жақсы көрген сіздер ұнағаннан кейін сіздерге осы жерде отырсыздар ғой. Бағалап, қолап, отқаныңыздың өзі қолаған есабы ғой жеке. Қайыр етсем түкінет дегенде, бас жағынан қолап кетсеңіздер, призовойлар сразу жетіп келеді. Что там, ладно, қанша берейін? Let's go, басламай тұрайын. Баса жүрдің ба? Қалайсың, басыма? Жақсы. В общем, 80 ойынша, 0-0-80 ойынша ойында 25 секундтан кейін қалып тұрғыз. В общем, қалып ойын. Аяусыз ойын. Әрекең кибердегі ортасында. В общем, сочный ойын.
Осы бәршеге Ахмет Жеге 25 команда мың құрамын 80 ойыншы әзірде бізге сұлу ойынларды ұсынады. Кеттік алға. Қарекен. Яша. Как тур түсінесің, родной? Мен просто айттым. Мен сондай қасиетім бар. Қарамай ма ешкімге. Неге мені өшет тастан ұят емес па? Ұят емес, братан. Сен өзің менің де мінезімді білесің, тағы да саған мінез екенін. Қылған смен жауап беруім шарт емес, братан. Сен өзің ұят болғансың ғой, сонша көпті айттым ғой. Мен өзіме хабарлассам ше, сөйлесуіміз мүмкін, егер сен маған жақса, братан. Стримде жауап бермеймін, сен ешқандай сұрағыңа. Себебі стрим ойынды алып беруім керек уақытын. Малы стрим көріп демалу үшін кетіп отыр. Лишне өзіме хабарлассам, сөйлесеміз. Лишне әңгімең болатса, қатты алса, сен сөйлесің жатқан болса, сөйлесе беремін. Ешқайда ешері қашқан адам емеспін. Кеттік. Қазірде ойынға айтамыз. Эпсо, қошым. Ивент. 80 ойыншы. Там интернеттен қатып отыр ғой, Сашко бар. Хорошо. Цеза. Бер. Цеза да бар. Потому что Фекс. Хавен. Гена. Firefox. Heroes. Аура. Бакуэр. Мафия. Тик. Эверест. Цеза. Вена. Кому? Отмороз. Хепсо. Ломат. Спитер. О! Чё за цезалар? Килл. Уже 2 килл. Магуайр. Эверест. В общем, вот эта команда с Каберминшипан. Популар Аз. Жақшы. Цезаның өзінен де қаларап қоямыз. Тоже Цезаның өзі балшы жерде. Жақсы. И басым. Кик. Навайлау керек ойыншы. Жақсы жайлы салған. Оған кетқан Цеза. 2 килл құтырып отқан шер. Цеза. Ол Цеза еді. Яғни, мен оқтап тоқ болдым ғой. Что там мен ол деді күтпісін еді. Так, Цеза. Тағы да. Снайпер. С команда. Давай. Так, снайпер. Гена. Азизбек. Легенда. Ой! Гена. О, жақсы. Хавен. Мына жерде сәл еппес түскен еді жеге. Короче, графиканы сочный мощный қылып қараттым. Аз ғана күтесіз. Екінші камерадан мен өзімді кайф етіп едім. Как бермеді графика. Мына графиканы сочный мощный. Екінші графиканы көткеп қосамыз. Жақсы. Нет. Мындай. Гена. Мындай енді кайфы жеге, четко, плавно. Мына ливовкада ойын ғой. Мына командаластан тұрып отырыпты, біле ал дейді. Қазір келіп, сразу. Нажимай тут команду, ойыншы.
Ну, Макс, лидер. Лепсо, отморозк. В общем, житик я. Цезарь. Эверест. Вот. Бля. Лидер. Все. Лидер. Все. Да. Бля. Ну там, красавчик. Ладно. Тактика, практика. Бәрін өлтіріп. Лайня. Цезарь. F-соның жаңасына қарап жеге. Соны қалай тұтқан көреміз ба? Да. Оны былай көрсек те болады. Линкер. Тағы да. Жолақ. Ой, сезонок. Жақсы. Лепсо. Ой, екі ноги. Что за? Сезонок. барлығы осы жерде бітті деді ғой көрдіңіз бе қалды екеу ивентте жақсы шығып кете алды жеге в общем тағы да жаңалары бар ғой шамыз 23 команда алып тастау бойынша яғни қазіргі тірі қанша килл қанша минус болғанменен тағы да екінші жағынан байланып в общем ивент болып паблик басқандай әзірет өзіңізді қарапайым юткамен ойлаңыздар Дәрежесі өзіңіз болады жеге өзіміз арамызда балармен достық ойлар ғой мынандай кулак жеге арқаңыз кулак өйтіп ойнай беріңдер смело тағы да еріксу бірақ ол қате жеге мен еріксіп қырлың демеймін ой Тимофей иә террор жаман бала ғой бұл МКСХ, в общем, это The Comeback. Дисплейте. В общем, мына жерде 3 команда. Абат. Тағы да Кайрош қойшы. Островта жүр ғой, жеге островтағы тамашаны көреміз ба? Сіздермен бұл кішкене камерадағы ойшымыз бұл. Қойшы. Мына остров. Цеза, уж Цеза да осы жердегі не ба? 2 рет өліп болды ма не? Мына жеге остров, мына жерден тек бір ғана команда шығалады. Жасыл түтін бар ма? Көреміз барлық. Рагнар, Алзам, Кайрош. Азия, ол мәселен ертең жеге турнир болса, тек Қарақастан арасында турнир болады мәселен, е? Сол кезде Хорош. В общем, Цезарь. Яғни город еспорт ойыннан шықты. Яқ, өле шықпай кетті ғой. Что за жаңа көрінбеді? Мен түсінбедім. Жоғары жаққа кетіп қалған екен. Цезарь жеге. Қарай. Балалар. Машақан. Арта тығылып алады да. Шығып кетеді. Енді қалғандар не істейді екен жеге? Қанша уақыт қалды тағы да? Нұреке, Қайрош, Абат.
Magniot. Неге осы мына жердегі эбот нұраке қайрошпен қосасамыз. Кетті. Біздерді ана жаққа барлап тұратын жер еді. Иә? Сезон мақал оген шығып кетті. Молодец. Қалған 57 ойынша мұнда. Эра, нашему где-то Fire Hero, Тимур, Бомж, Аура, тогда всем ахал. Сплиттер, Атлорес. Ну как, усямо и шара. Ой. Вообще, Бомж, Тимур, Клон, Кол. Мафия, Зайзе, Тик. Міне ғой қарсылығы 3 команда ортада бұл жерде УСМ ойыншылары. Қазақстан шері, Қазақстан ғой. Ақыл, Клон. Стримнен кейін арқайын сөйлесем сөйдім. Если братан сөйлесем жіберіп қойса. Қазір стримнен болады. Салам алейкум. Түнкот. Алейкум салам. Вообще, бір өзі қалды ғой. Бұл көтірім жеге. Қарай. Тие Тимур. Да. О, Тие Тимурдың ақшым қайғысы екен. Мына жерден просто өтіп барып қана екен. Ақыл. Так, кейінгі жүрісті көреміз. Жаңағы Усем ойыншылары. Зайдым. Тағы да. Короче, Макстан. Файт. Қал. Файт. Ақыммен киіп алып. Файт. S0707. Четко. Зайдет. Ой, енді қорланды. Ақыл. Тағы да бір команд. Лоббиға жіберді бұлар. 15 команда 41 ойыншы қалды. Ойыншылар жаман кетіп отыр. Но Клонмен ақыл ғана қалды. Макс пен Жаке. Минус. Лазерді 10 килл бұлардың есабында. Тағы да. Бәк. Ой, маңдайын ілейіндіп тұрға. Бәк. Жақсы кетіп тұрсаңды. Мынау шақырып алдым командастарын. Болмыш қайран сауыра. Сонда ибетке түспетті бұлар еуіп қарамыз.
Олар, понятно. Айтып жүгіргенде бар екен ғой бұлардың. Кетиор, Фокси, жақсы. Кетиор жаңа ғана жетеді ғой. Болады екен, жаңа қуана тұрады ғой. Ой, мына жақтан, ойбай, сквад жетіп келіп тұрған ғой. 6-шы номерлі команда ма? Да, 8-ші. Так, тағы да. Қолын алып тұрамыз, Өзбеков, Пик, баласы, Алпасы, Хабы. Қылыш, о, ема. Қиын ау. Сал кетейін тұр, ола. Эй, ағау. Ой, екі нок. Неше? Бір дана ойыншы қалды. Хорош. Страх. Бәрін жауып жіберсе, еба. Ең ішінде, Амазонсы бар екен. Ең ішінде азыр сұлақ жауып жіберсе, ең қызығы Fire командасы газет қуанатын шығар. Жұмыс айтамын да. Жатқанда қарасай. Fire top, топ, fire. Болмаса. Соны келіп отырды. Тағына. Грес. Шалма. Күшті! Да, командасы болды. Тағы да Америка. Стак Грес. Картада қай жерде болады? Бізде неге алып тұрмын ба? Номад қарсылығы. Мына жерден шоқын жабылды. Номадтың ойын көреміз. Эра. Жұртты қылуатыр айтты бұқытады. Норик мына жерде командаласын тұрып жатыпты. Жақсы, тағы да. Қайтадан не деп қайтам дедім тосып қала қойған ба? Спринтер. Неше бар қал. Номад спринтер, тағы да атмарыз. 5, 1, 6, 13 кел. Түс! Не түспейсің ба? Все. 25-ші номерлі команда. Бұл жерде Атморозк, ең ақыры қалды. Ой, салам алейкум болды.
Жақсы. Бұл жерде жакеті тоже бар. Номат ойыншары фул минус болды. Көз алдымызда Хавен мен Bull Pig. Тағы да. Дәди. Эра. Пшин болар. Молодец. Қалай қылышынан пайдаланасыздар неге? Сіздер қарап отқандар таң қалып отырсыздар ма? Дым білмегенде кіріп бара тұр ғой. Хавен зонаның сыртында минус бола ма? Кетті. Бұл пик 8 кило.Ошын зонада. 2-2 я. Хавен фул минус болды. 2-2 бір шамасы. Бұл пик ақыл менен клонға қарсы. Бағана ойынның ортасы мені сол уақытта 2-дан оп қалды. Басында ма? Үсе ойыншылары. Молодец, екеуі жетіп келді ойына қана шеген. Красавчик. Неге пинг көтеріп кетті? Братан, андай не ғой? Адам көп ғой. 70 болса, ну, болады. 60 болса. Пик, асыл, тағы солай көрініс анық иә? Мен 2-2 шамасы. Пик. Қараңыз кенаш. Қиналай тұр, аз біреуін азайт olmasa, ақыл қиын. Граната. Не? Бұл пикті қалсайын тұрған жоқ, 8 кило болып келген. Жама, бұл жерде 24 кило қылған бұның командасы. Ал, қапас командасы болса. 8 кило. Бұл пик, әттең командаласы. Тағы келі. Ағырын шықты қалғаны, но 2-2 болар еді. Шөтті ойын болар еді. Макс клон, ақыл, жәке. Қошым, 7, 7, 14, 18 кило. Топ 1. 9 кило, топ 1. Хавен, пик, баласы, Узбеков. Қошым, бұл жерде 6, 4, 10, 16, қошым, 8, 24 кило, топ 2. Топ 2 болған үшін рахмет айтамыз, қошым, сұлу ойын. Топ 2 болған үшін біз, топ 2 болып тұр. Қошым, осы жерге шекем, қанша кило болыпты, өзерін көрсеткен. Нолын көрсеткен үшін. Рахмет, топ 2 айтамыз. Топ 1 команда. Топта жүр ғой тек. Ютуб тарихты жама, онда бізде топтар жүр ғой бұлар. Өсе ойыншылар. Топ 3-те болса, Жахангар, Конфетті, Эра, Нора. 3 кило, топ 3-те. Жақсы. Қалай кетсіз болады жеге дейді. Эра, 12 ғой, не білі? Жоқ. Дади, Эп, Норик, Тигма, Месінта, 14 командасы. Ойыншылар жіне отыратын. Молодец. Тағы да ойында ашылып отыр. Топ 4-те 14 кило. Топ 5-те болса Микей, Валентин, 10 кило, топ 5. Тағы да Номад, Сплитер, Ебисо, Атморозк, 13 кило, топ 6. Американ, Сабзиро, Страх, Крес, 2 кило, топ 7. Петемзон, Мусульман, 2 кило, топ 8. Бек, Эра, Неймар, Тимур, 2 кило, топ 9. Таксывай, Камбек, Хан, Харекетті. 13 кило, топ 10. Білал, 0 кило, топ 11. Рагнар, Айс, Майор, Брана, 2 кило, топ 12. Бек, Аза, Кенза, Синан, 0 кило, топ 13. Ферос, Помощь, Фокси, Аура, 5 кило, топ 14. Гена, Азизбек, Снайпер, Легенда, 1 кило, топ 15. Апия, Тик, Дайзан, Тажыға.
Жамин 2-ге 9-ге топ 16, Зола 2-ге 4, Эверест, Магуайр 6-ге топ 17, Супербот 1-ге топ 18, Махмуд, Марихуана, Вау, Ферро, Изи. 10-ге топ 19, Войн, Барнес, Айгат, Эйпот, 2-ге топ 20, Нұреке, Айрош, 2-ге топ 10, Султан, Император, Эквизер, ал 1-ге топ 22, Тимофей, 2-ге топ 23, Князь, 2-ге топ 24, Айзбек, Султанов, 1-ге топ 25, Макс, Клон, Ақыл, Жаке. 19-ге топ 1, Усем, топ, короче. Пик, 8 килл. 2 пик бойынша. Тағы да. Дома. HP клон. В общем, жаңа Усем ойнап қойып емес па? Ең жақсы ойыншы екен. Ақыл. Ең ақыры киллда. Команда үшін. Вот. Топ 1-ді алдық. Усем, как Қазақстан балалар Усем өзіміздікін жүріп кетті. Номатты оқса бер. Қанша матч ойнап отыр, бізде матч қалдырмайды ғой ешқашан, не? Так, Жеке, в общем, Низат. Жиырма екі, 27. Жаңа тек 10:30 болып отыр ғой. Что там? Айырмаймыз ба? Кеттік, Жеке. В общем, айтыңдар, сіздер не ойнаймыз дейсіздер, соны ойнаймыз. Инсиам ойыншыларынан топ көрдік, в общем, четке. Біз айғырлы қайда? Кеттік. Что там? Біздің жігітжалар қайда? Бірақ тұрмаймыз ба? Қалай? Тұрма. Түк түсінбедім бар ғой, қарпақша ма? Мирамар, Ерангел. Қойып тұрыңыздар, ау. Мирамар, Ерангел дегенмей. Давайте лайкларды Жеге 137 ғой. Лайк басып алар, лайк басып жібер. Көп қызаңыз састап кетесіз, қызаңыз айырып болсыздар бар ғой. Жаңа ойнадық, Ерангел ибетті. Енді без ибет болуы мүмкін. Аз опросты қоямын. Давайте сіздер. Не қылайын? Қазір аз ғана күтсеңіздер, қазір келем. Не қылайын? Сіздер оғаншығым Жеке чатта сөйлесіп, давайте өземсіз ғой чат, қазір ойнап отырсыздар мұнда. В общем, четкий. Басқа мировой дәрежедегі PUBG Mobile'дің официальный сайтларын көрсеңіздер, мынандай өткен туригам жоқ Жеке. Біздерді просто прак қазір сөйлесіп болады. Атмосфера четкий, турма. Ертең контакт қылсаңыздар, лайк басып, анау. Короче, 900-ден өтті подписка. В общем, подписчик. Тиктокқа мағзып қойсаңыздар, скоро тиктокта жарамыз бар ғой. Сіздер практа істеп монтаж істеген видеоларыңызды обязательно мен барып, если көріп басам, репорт қылып кетіп отқан. Байқаған болсаңыздар. Біреулеріңіз бар ғой, мен отмет қылып кетесіз, отмет қылып кетпесеңіздер, алдыма шығып қалады, экстракшн деп. Ну, сол кезде не қылам. Лайк басып, комментарий жазып обязательно. Мен де сіздерді қолап кетемін. Өзіңіз сіздер ғой, Жеке, бәріміз біріміз. Сіздер ойнап, жақсы недеңізде, мен алып беремін, құдай өлесе, барлығын. А так өземсіздікі. Давайте сіздер, қазір мен асып кетсе 2 минуттан келем, соған шегем. 150 лайк қылып тастаң, әммеңіз сөйлесіп, давайте қолап. Именно осы жерде актив болсаңыздар,
Мен сізге модератор беремін. Модераторларды алып тастадым мен жеге. Бәрін алып тастадым. Модератор балалар жоқ. Чисто, таза. Маған таза модераторға керек. Жанып тұрған. Четкий. Айғыр балалар керек. Короче. Go. В общем, Мирамар. Эрангел, Мирамар. Давайте Эрангел без жебет ойнаймыз. Бұл опросы. Давайте сіздер 139 лайк баспаған командасыңыз болса, таныс болғаныңыз болса, давайте шақырып басың. Мотивация сенде бастың ба деп. 140 болды. 150 күтіп қаламын, Аз 2 минуттан келем басып кетсе. Сразу давам етеміз, күтпейміз ешті. Что там, жеге-жалары? Кеттік. Аза деген айрат. Давай. Айырым кішкен сол. Туған жақсы өндекен, я? Туған айра деген бар ба? Жеге. В общем, маған сіздер ойнасаңыздар болды. Главное, лайк, анау мынау заттан ұмытып кетпеңіз. Сіздер ойнағаныңыз копейка болып қалады, жеге. Мынау біздердің монтаж істегенімізді бәрі сіздердің обязательно сіздердің өзіңіздің әрқайсыңыздың үлесіңіз бар. Обязательно коммент жазып отырыңыз, арасында келіп білгеніңіз жазып, сөйлесіп отырыңыз. Мен де ақыл адаммын, жеге. Мен де сіздер үшін барымды беріп отырмын ғой, жеке осы жерде. Сіздер ойнасын деп. Отырсыздар ғой мұнда, не істейсіздер ғой? Мәселен да жеге, мәселен сіздермен сөйлесіп отырайын. Ал мен ана жерде өзбекский төлейді деп пәлен сома алып, мынандай монтаждар істеп, кірісіп сөйлесіп кетсем болады мәселен да. Мен қарым-қатынастан үшін деп отырмын ғой. Что там сіздерде бір ауыз жылы сөзбенен лайк басып отыру қиын ба? Досы ат шақырып. Отырыппын ғой, сіздер қарым-қатынастан деп. Милет қылатын жоқ қой жеке. Просто так азиз ойнайын. Лишний анау мынау жинастым болды. Ja, видимо, зерікті ғой. Зеріккен жоқ па?
бәрін ашып ішіп отырамын ба? Что там? Неге алдық? Слышь, братан, келдің ба шай басын? Аз жерде өзіңізді өзің қолдап, не қылып, біргені жазып, қолдап, мынандай жақсы зат айтып. Ешкім жетек өткен жоқ па, көрмей? Вот он, кіші, микрофон. Микрофон бәрі жанып тұр ғой, не бар? Есіне әңгіме айта бересің. Жақсы, жақсы. Қалай амалсыздар ма? Что там, айғырлар, кеттік, давайте. Мынандай монтаж, мына жеге вообще монтаж дегенде осындай турнир өткізу болмаса барлық қателерім бар, басқалары бар. Именно мен үшін елде, сіздер үшін бәрі жат қылып беремін. А так сіздер аямай ойнаңыз. Төрт сағат болды ма? Тағы да 4 сағат болады. Кеттік, 148 лайк, 150 болсын. Әлі қапасың ба? Яға мен вообще қапа емеспін. Қапа болу деген зат менде вообще өшіп кеткен. Так, в общем, мына жерде 147 лайк, тағы да матчларымыз, матчқа кету керек. 22-36 сағат. Или Шанхай түс. Давайте мен сіздерге мынандай қыламын. Опрос берейін. Соның арасында 150 лайк көп болады ғой. Let's go. Қазір опрос беремін, ә? Мейрамар ма? Эрангел ма? Let's go. Қалай, бро, басайық Мейрамар. Что там, алпамыз? Ет қылдың қойсын? Let's go. Қайттық. Лайк емес, маңайым. Bizim birlikte basa da. Miramar. Эрангел. Светі, Зенус. Мен бірде де барман. Сондай ма? Жаңа жақсы болды. Наңара, бізге. Владимир дедім. Мирамар, Эрангел. Екеуі де безиветна. Басың. 150 лайк болды, ә? Кеттік, алға. Сіздер ойнайма дегеніңізді басың. Американы ойнадым. Давай, ойнай бер. Если мен ерекші қалсаңыздар, я болса мен жаман көріп, если мен сіздер жаман көріп, андай ерекші болып қалса, жігіттер мен де андай конкретный көтім қырсып қалады бір кездері. Есіне әңгіме айта берсеңіздер. Мен мұны сол ойыншыға деген. Ондай кезде ләж болса, ойнағыңыз келсе, мен яқты менмін. Нонейм болып көзіме көрінбей ойнаңызшы. Сондай болып. Четкий өзіңізге тұрып, ұсын ба. Маған да жанып демейді, өзіңіз ал ғазет ойнайсыздар. Кеттік, алға. Байт, 26 болыс па? 1 минут болған жоқ маған, жеге. Ба, 27 болыс. Ба, молодец. Салам алейкум, Қарпастан. Салам. Мирамар, жеге, Мирамар екен. Кет. Эрангел дегенге, ивентті бөліп қалдыңдар ма? Давай, Мирамар ойна. Назашам. Мирамар, кет. One for life, Мирамар. В общем, Мирамар 69. Болды. Опрос. Тұра берсін, но Мирамар осы мен дағылық көп. Да, оңайым. В общем. Болды. Мен орныма өзім қойып бересіздер. Себебі мен біреумен ерекші қылсам, сол адамды көрсем, қамым қайнайды. Олға қарекең. Мен жұмыс істей алмай қаламын, жеге конкретно аз етіп. Сіздер кайф етіп ойлайтындар, сіздер қақтан болады. Міне кеттік. Алға қарекең. Сіздер қолдап отырсаңыздар, одан артығы болады, жеге мұна қошым. Елі бер жағы ғой, елі көп затқа жетсем сіздермен бірге. Так. Мындай.
Berisi жақсы. Mine Erangil'de tur. Miramar'da oynayamiz dedinglar ғой, to'g'rimi? Mында. Endi tag'ida o'zgartirib qaytaman. Zona degan tez жүреді да, бірақ siz zona сапында ойнай аласыздар. Так. Мирамар. Ебать, бәрі тұр ғой. Тоқтап тұр. Мына қараңыз жерге. Сіздерге ең жақсы жері мында рюкзак тек 3-ші уровеньнен кез. Броня тек 3-ші уровеньнен кез. Мына жақта кімнің зат мынау? Каска ма? 3-ші уровеньнен кез. Мына жақта мынандай. Мында. Мирамар. Болды. На, гиперол аласыздар енді. Қараң. Әме бірдей уақытта аласыздар. Уақыт аз қоямын, ә? Себебі біздердің балалар айны дәмде қызықты уақыт, тағы да ертерек ұйықтап, айырмасы жұмыстарыңыз бар. Қалмауыңыз керек қой. Оқуларыңыз бар, тестаттарыңыз бар. Кеттік алға. Кеттік. Прицел, күшті болсаңыз, Эрангел болсақ. Содан кейін Эрангел, братан. Отлацкий Мирамар жинастың жетті. Көңнер ғой. Машина 3x қойуға қой ма? Болды, онда бізді, оларды біздіз, олымызды күлді көрі. Не болған мен ұмытып қалдым. Айтып кеттік. Қазіргі 6-шы матч па? 5-ші матч қазіргіміз. Насшым. Рак. 5-ші матч. Жаздық мын жеге. Эрангел. Айди. Что там, брат, он тут червоған не алдың? Кейінгі жыл сындақты салам керек еттесін. Елем. Сатырасың сен. Я, серьезно? Кішіпетсің ба? Ба? Ал, жеге, тайырсылар ма? Бере жоқ ма айде? Так. Қалай досың, аман жүрсің ба? Жақсы ғой, братан? Енді, көрінбейсің ғой, дейсің ғой? Бәрін шилап қатсыр ғой, Что там, жеге жалар? Басады қал онда. Ланды. Экстракшн сошни проклары басыланды. Айде. Пароль. Так. Алға. Басылды ма братан? Салам алейкум, наршека. Байқамай қалатқан болсам, ә? Ойынға бар, елге бар болып тұрады. Кет. ID Pro, Telegram-да. Сол жақта жеге ID Pro тұрды. Басың. Әмме кіріп жатыр ғой өзі.
алға деге ID пароль сол жақта тұр да телеграмда басың. Уже 30 неше? 34 адам. Жеге мына жақта ID парольді алмасаңыздар, қалып қойсыздар қазір. Кіріп білмейтіндер бар ма? Нешінші сыз? Братан, білесің ғой, коммент қарап отырсың ба? Отырмын ғой, братан. Үлгер алғанша қарап отырдым. Қазір ID пароль тастайтын уақыт қойсын ғой. Қырып болып қаламын мен. Осылап, малғырап. Жеге мына жақта ID пароль, мына каналда тұрды ID пароль. Кіресіздер аласыздар. Сол жақта жаңа отырыңдар. Мирамар 51%. Молодец, брат. Если жақпайтын белгілеп қойсаңыздар бар ғой, енді сен үйретемін. Дауыс осылай дауыспен бастайтын болып біздер. Если білмейтін ондай ұнамайтын картаны белгілеп қойсаңыздар, үстіне басып бекарлап, тағы да өзіңізге жаққан дауысты белгілесеңіз болады. Қазір Мирамар деген шешті. Бұл жаңалық болды. Қалай ойлайтыныңыз айтайын ба? Қазір кейбір спортсмендер, яғни топовый ойыншылар айне ұсыматышты. Алпа, что там? Алпа. Это сізді конфетті, ашын түртке. Өсем, Қазақстан. Жақсы. Так, бәрі жақсы. 72 ойыншы. Ну, нормально. Екеш болған. Йоп, тігідік. Сондай ма? Сотам, жарабай. Неге? Сен кетіп қалып дегеді ғой. Неге бе? Солай. Мен сен жазу қандай неңнен стиліңнен байқамағанымды қарап та. Вай, неге? PUBG ойнап үйрендің бе? Аса сен Free Fire. Бізде диско деген бала пашка бар. Қаяқтан біледі? Так олай. Бутпик, Давид, Валентин. Братан, кешіп қалдың конкретно. 79 адам. Конкретно кешіп қалдың. Сексен жеті. Нормально. Үш керек болды. Қояға ше. Күтсіңіз? Саған да керек етсін. Толдам дейсің ба? Жасай саған телеграмда атың қандай? Сен телеграм жазмаған. Ана телеграмда, в общем, Ритма деген мен ғой. Сен біздің аккаунтты да бәрін білесің ба? Атырасың. Адам деген портал айтады ғой қазір. Сен табу деген нереально. Жазған әрекеш. Как 2036 негізгі уақыт сол ма екен? Қазір көріп білейін.
Жеге, в общем, ID бір алған Телеграмда кіріп білмейтіндер айтыңдар. Қазірдің өзінде үйретеме кіріп білмейтіндер. Сондықтан осындай неде ойнағыңыз келе ма? Баста. Уақыт бар ғой, братан? Белгіленген уақытыңыз бар мұнда. Негізгі уақыт 22:55, яғни 4 минут 5 секунд уақытыңыз бар. 4 минут 5 секунд уақыт бар екен негізінде. Қазір. Давай. Қашан әке Телеграмнан ал. Кетіп ғой. Тап қояттың сен жазған болсаң, мынандай атыңды айтып жібер. Телеграм өзбекпенсің ба тап қояттың? Тартылсын. Адамдар кіре алмай жатыр, тартылсын. Басқа қояттыр. Әзиз Аймұрзай, қандай никің? 100 адам болса баса жіберемін. Сондай, бауыржан, оны и так та сондай бізде проблема. 100 адам болса не істейсің оны? Қай жағын аламыз? Міне, 2 аккаунт и екеудің мен өзім. Тоқсан тоғыз, бір адам кіреді, баса жібереді. Болды басы, толған. Болдық та. Кеттік. Так. Тәсір. Немен қарап болайын? Уақытларды өшірейін. Бізден болып ағайындар уақытынан бұрын баса етеміз. Ешкім өтіп болмасын. Ал. Алға. Так, жігіттер, мынандай лишний андай заттар болады, жағдайлар. Мәселен, шотник, конкретный дерске айтам жеге. Бұл Праг Қарылпастан абырой конкретный. Менемен деген өзі бір каналы бар. Тикет жіберем. Шотник, қалай ойнасың, солай ойла. Қыздың суретін қоймай, еркек бала бол. Окей? Жинастыр ондай заттар. Тағы да сексуальный анау-мынау заттарын жинастырым жеге. Тағы да чатты да тексеремін. Деп қарайым. Ешне әңгімес болса. Шотник, еркек баласың ғой? Көрме? Мына слайд, нағараң жеге. Ошым, мына қарайма. Слайд 9 кп. Осындай заттар қарап отыраң. Таптым мен, көркіш слотта. Мынандай. Айгон, қарекең топ. Маған слот тотыңызбен кек қылама жеге. Не деп ойласаңыз сөйтіп ойлаң. Әне біреуіз командаңыздан біреуі топта тұрған пул. Сол слот пул кетеді жеге, кек болады. Және локия сызымы яқшы болып шыққан ауына. Мынандай. Бәріне қарайым жеге. Біздегі көпке өзіміздің қарылпақты қарапайым балалар керек болды. Ойнағаныңыз. Милет емес.
Сол үшін нормальный сыйластықлы балаларды ертіп келің. Көрдіңіз бе? Оныңызға адам табыла береді. Зато біздер ондай сыйластықлы балалармен кайф етпейік, ойын ойнаймыз. Слайд, кетті жеге баршаға үміт. Сол үшін балалар жиналды. Бір ауыздан астағанда ақ етіп қара ет шығып жатыр. Ну-ка, кака, такие, раз. Алға жектер, в общем. Салат бойынша 25 команда. Ойлап. Жақсы ғой, не батсың, жақсы ет олың ба? Не кеп? Барсаң ба? Алға қарекей, мұға. Кім қай жерге түседі екен, Мирамар дедіңдер, Мирамар тұса. Бізге батыр қалды ойынша. Кім топ алады екен, Алдан айту қиын, жүда. Уже қарқыныз команда қалсында. Просто неге тағы да өте қарекет. Оқа сауап өтпесіпалда. Так. Окис неге екен? Мына жерде төртке топ қарсылық енді болады. Тут жоқ тоже да? Так. Бастайды ма? Файтты бірінші. Қандай? Екі команданың өзара бір-біріне жүде жақын ойыншылары. Мына жерден қара төрмен ойнағадым жеге. Тағы да былай алып берейін. Қара команда. Бірінші номерлі команданың бір ойыншысы командаластары жетіп келді. Ал
сөйтіп келу керек. О, панда, демек екі команда, уже бірінші команда қарсылықта. Өз күшін, өз қолына алып отқан сияқты. Граната, в общем, мол. Өз ешқандай тәсіл тигізбеді. Енді тигізеді. Шака. Ой, міне. Өз аз ғана қылсы қалбеді. Ал енді Қарекен деген ойыншы жалғыз өзі. Минус. Қазірде 23 команда. Екі команда минус болғанменен біреуінің нәзіріңізге ұсына алды. Себебі ойын басынан файт көп болады, білесіздер, сол жері. Там көп. Так. Екали. Так. Так, Зайзен. Тик. Вали. Сюда. Болди. Вера. Вырбот. Али. Барби. Контакт. Тек осыдан. Красивой. Тик. Зайзен. В общем, жеге, мына жерде 1, 2, 3, 4, 5 команда қарсылығы, ешқайсы команда толықлай емес. Көріп тұрсақ. Жаға супербатылық болған көрдік. Ал, дауымла. Ойын. Лерде. Екінші номерлі команда толықлай минус болды. 13 номерлі команда толықлай жиналып алды. Тек Зайжан ажаға Али. Бұнымен жақсы. Обе ойыны көрсетіп отыпты. Бүгінгі күннің почти иелері болып тұр. Тағы да Angry Harris, Черуши. Қалың көрмес пе? Так, 17-ші номерлі команда. Ойшысы Баунти. Тағы да Тихан. Баунти. Тағы да 2-ші номерлі командадан. Әсіресе Киктің ойына слышыпты. Кемпес. Мұнда. Ажаға. Нок. Біріншісіне 6 кел ойын басынан. Еле себебі 70 ойыншы бар. Есе алып кет олса жерден. О, Зайден. Топты кірілді. Баунти нок. Ера. Кубада. Шешонча. Тик. Так, Шерша. Şimdi tағы да Тик. Зайзен. Вроде. Да.
Вообще, баунти, яра. Па? Яра ма? Мына жерде басқаша қарсылық болып екен. Баунти, вообще. В общем, басып жатыр ғой тағы да. Әлі басып жатыр. Шерушеде әрекет бар сәл болсам. О, баунти, сабыр. Сабырлықпен күткен екен, иә? Али. Жақсы. Дегенмен мына жақта Шеруши деген ойыншымыз жасап командаға ойын көрсетті. Командаластарын да асыра алып қалып отырды. Бер, баунти. Жақсы. Ой. Жақсы. Екі килл. Так. Ой, жандар. Мында, бұл қарсылық 17-ші әмде 13-ші. Барлық команда қарсыға. Баунти эра фумион сыққам. Келінзақ әмде. Я, күнді олшын басқа. Кісі қойдың арқасында кен. Йол. Есі. Кабе. Сюда. Пика. Тела. Ой. Енді өйтіп дым суға ойнай бермеді. Енді артта қойды. Ну, мен ойым жақсы тұрып. Ну, басын жақсы тиіп отыр да, и тағы да 18 команда 24 ойыншы. Әзірде командалық ойын. Көріп отырсыздар, ойын тезірек толды. Соған қарап, анық егер ойыншылар именно осы матчта ойнаудан көріп тұрсыздар. Командалық жүріс. Яғни, көріп тұрсыздар, 54-18 өсеңіздер. Әрбір командаға орташа 3 ойыншыдан кеп тұр. Мынандай жағдай бар. Көп жүрісат. Бірге. Зеус. Зеусті жақсы мүмкінет. Дегенменен, оның артында тағы да бір ойыншы бар. Міне, мынандай ойыншы. Қара. Қызық көріністің бірі тағы да. Зеустің артынан тағы да бір ойыншы қалды. Салам алейкум болды кез. Шеруши деген чувство кеп қалды. Байт ала алмай қалды. Баунти эра. Жақсы малды екен. Тенкиас, Зеус, Каго. Мәселен, мен сені шығарып жүрген бе? Кешірім сұрап жүрмен, сені адам ұқтып. Қатыры деген соң ғой. Сол, өзіне айтуға шамаң жетпей ма? Неге именно каналда мұсыр болып? Именно боғауыз сөзіңді каналға жаздың керексіз, неге? Созаққа түсінбеттім. Лида, Нұрлан, Баке, Райс. Да. Жарықпен күлді қарсастарын. Қашып кетуге тез тапқайды ба. Дұрыс.
Qiyin ahvolda. Yog'iyda, Baki. Birga. O'shim ikkiga 3 qarshilik. Ishimiz yo'q. Lekin o, Yog'iyda men Baki yaxshi qoldi. Arada qolgan o'yinlarda jetga yotibdi. Baki. Tak, Yog'iyda. Arada bir o'yinchi bor. Boshqasini sovg'a qilsak, birga ish qilishdi. Yaxshi. Davom etdik. Taking izlashni davom ettiradi. Hozirda kelar soni 7 Kartamiz olsa 14 komanda. Или kimdir oldinda degan. Okey. Так, 7 Yaxshi komanda build. Pulpik, Haven, Ferrari, Roke. Oldingi o'yinda yaxshi o'yin ko'rsatib edi. No, hozirda что-то qayda? Chiga. Nima komanda? Turib o'ynaydi qo'y. Okay. Strah. Real ligga qalay kirib ketgan? Tushunmagan. Komanda ko'rsatmaydi qolgan. Sonradan доволен bo'lasizmi? Qalay? Hech kim aniq tushuncha. Tak. Sigmada yaxshi. Qaytar bo'ladi qilsa-da. Ko'z tag'da. Sigma Tripni yozib qo'ygan. Ярко Лукас, Enigma. Wolves sirgibdi. Ярко. Bo'ldi. Daddy up one. Ой, слаг. Команда туда.
Enigma. Плюс план. Киллер. Вегас. Джеки. Usiyam oyuncuları. Молодец. Topuğun kaçıkım tағы da жетіп келіп жатыпты. Ақылдың бір өзі қалды. Қиын ау, я? Еркі. Екі мал соқты ма? Джеккен тағы да тұрғызуға қағет етіп тұрды ақыл. Аха, Enigma 9. Еркі ойыншылары. Карло. Зон. Эверест. Пик. Авен. Нұреке. Кус. Шака. Шака. Так. Bak. Жақсы. Ішке. Зон екке. Сыр жоқ. Тағы да. Дос. Жүзде ясы. Карло. В общем, деген мына жерде тек бір ғана дуа команда. Әмде төрт сала. Төрт жалғыз ойыншы. Бір ғана дуа, енді үш жалғыз ойыншы. Тек РК командасында екі дана ойыншы болғаны. Нерін тағы да. Нұреке деген ойыншы қалды жалғыз. Ақыл деген қалды. Усем, молодец. Красавчик Усем. Қазіргіден жетіп келді. Тағы да Махмуд. Ой, красавчик. Енді Нұреке. Ну, Еркі молодец. Ойынның өзінде жақсы. Enigma da Erkan'ın Almanya oyuncularında yeni Hikaru'nun oyuncularında. Arada Nureke, KS komanda құрамында. Ferrari Pik, Haven, бұл Pik, Nureke. Ой, алдыңғы ойында екінші орын алды бұл командада. Тоже. Ақыл. Тоже бірінші орын алып кетеді. Nureke. Да? Бұл жерде тек Еркі ғана қатар болып тұрды. Алдыңғы ойында бірінші әрінде екінші орын алған командаларға қарсы. Бірақ үстемлік Еркіда. Көріп тұрсыздар. Екі дана ойыншы жетіп келді. Немен тосылады деп ойлайсыздар? Жақсы, әммесінде позиция бірде. Зона не? Зона қай жақта? Үшеуінде шанс бірде жеге. Үшеуінде зона бар. Үшеуінде кіруге шанс бар зонаға. Былай дегенде. Тезірек әрекет етсек, үшеуінде зонада басқасында шанс бар.
Enigma. Enigma. Рақыл минус. Алдыңғыда топ ойнаған команда UCM ойыншылары қазірде топ 3 нәтиже. Бұл да үлкен нәтиже жігіттер. Топтан түспей жатыр ғой UCM. Тағы да көппісір ярка. Тофы командадан қазірде топ бұзылып алды. Шотам біз барымыз ғой деді ғой. Ярка, Олдестен топ. Нұқыс, Enigma, Артур, Жахангар, Жамы Жетекел. Ярка, топ. Қазіргі ойында. Және ме боламын бұқада. Деге, әңгіме. Зор матчтар кетіп отыр ғой. Жотам кетейік кейінгі матчқа тағы да. Барсыздар ма? Басамыз ба? Басып қылсақ қане. Go. Жеге 170 лайк қылып тұрайық. Молодец. Назарде. Ярка. Ярка командасынан топ көрдік. Нұқыс, Enigma, Артур, Жахангар, топ. Нұрке, Ұлпек, Павел, Феррари. Тағы да топ 2 алды осы командамыз. 5 килменен. Ақыл, План, Макс, Жаке. 6 кил, топ 3. Мут, Марихуана, Суит Террор, Изи. 9 килмен. Топ 4 нәтиже. Эверест, Сазон, Карл, Жамы 5 кил, топ 5. Шака. Жамы 9 кил, 9 кил, топ 6. Топ командасы 2 топ 7. Килдар, Намаз, Рафаэл, Тоха, Нольки, топ 8. SKG, Саджира, Хамбас Криса, Белар, SKG. Мына команда шым түрлі ғой аты. SKG, Нимпекс па? Топ 9. Мрапия, Тутила, Зизна, Пика, Зиос, МПС. Полский топ 11. Аза, Азбек, Муратбек, Мусулман, Нольки, топ 12. КПП, Император, Аза, Кенза, Парке топ 13. ПК Панес, Лейдер, Египте топ 14. Елвида, Райс, Милан, Паке, Парке топ 15. Яра, Перуше, Паунти. Артес, Лейкилда, Жамы 6 кил, топ 16. Снайпер, Диана, Марко, Азизбек, 7 кил, топ 17. Сивай, Синан, Камбек, Хан. 6 кил, топ 18. Хан Вип, Альфа, Андрей Грыш, Парке топ 19. За, Мехо, Неалина, Конфетти, 0 кил, топ 20. Жаға, Ик, Зайзен, Ле. 7 кил, топ 20 бар. Фантазия, Краго, Кизара, Бил, Байк, 0 кил, топ 22. Акматик, Неали, Камбек, Супербат, Парви. 0 кил, топ 23. Қарекен, Локес, Панда, 0 кил, топ 24. Номат ойыншылары, яғни Қазақстан. Өзіміздің балада өкпеттің Қазақстан ойыншылары, Номат. Бек, Яра, Неймар, топ 25-те атымен. Жетеке, Лайарка, Олдес ойыншылары. Топ 1. Красавчик Зеос, 6 кил, топ. Ең көп кил ойыншы. Ең Синан, ең ас ойыншы. Ең ақыры килі, Ярка. Осы яғни Ярка ойыншы үшін. Топта алып келді. Топ 10, көресі. Мен сар жерде, отыңыз ба. Болтақ қолап отырым, естесіздер онда әңгіме. Let's go. Ну, по приколу айтсаңыз болады. Бірақ қатты талап етіп ала кіресе демек қой. Что там, Жеге? Кеттік. Басып. Давамла.
Давайте 170 лайк қылып тастайық. 200 я болмаса 300 деп жатқан жоқпын жеке. Изи ғой. 162 лайк қой. Соны 170 қылып тастайық. Сразу кетеміз кейін ойынға. Кіріса деп жатқан жоқ. Иә. Ой деп жатыр. Білмеймін. Көрермендерге кейінгі матчқа кетіп қалайық та жеке. Уақыт жоқ. Білмеймін ғой, братан. Бір жүз алпыс үш лайк қылып тастадыңдар. Красавчик. Соны 170 қылып тастайық. Қарағандай командаларды жинап дайын отырайық. Кейінгі матчқа кіріп кетеміз. Жинап отырмасаңыз, бұл қиын болайын деп тұр. Салам алейкум. Тез ашың. Планмен кіріп. Не істейін енді? Планмен бірінші лайк басып кетемін. Кіріңіз. Жеге лайк басып қойсаңыздар. Өзіне сөзді сыйламаған басты. Басы жақтық емес қой, өзіміздікі ғой. Сіздер ойнасын деп, мен де қарып бастан үшін деп отырмын ғой. Сіздер ойнасын деп отырмын ғой. Сіздер енді ойнамайсыздар ма? Қанша ел өзбекский туристерге шақырып жатыр, давайте стрим қойып. Одайдың көпшік қоятын болса, көпшік қойып жатыр, жеке ағылшын. Давайте, мынандай қылып бер, мынандай қыл, өздеріңіз турнир батыпты, стрим болды. Маған қанша пұл берсем, мен қарып тастап кетпеймін. Өзімнің қарып тастамын турнирін. Өзіміздің прагымыз күшті, сіздердің турниріңіздерді өздеріне айтамын жеке. Сіздер турнирлеріңіз керек емес, қанша сома берсеңіздер дедім. Сұратың жоқ. Давайте өзімізден де шығатын уақыт мен жоқ па? Мен сіздерге тен отырмын ғой жеке. Оның үшін тұрған лайк емес пе ғой? Өзі санаулы ғана лайк бар. Кеткен уақытыма өзімізде практика четко өткізген час. Ашың енді 169 болды, 170 болсын, сразу кет. Мен де қарап отырмын, ой, четко, красавчик, 170 болды, жеге. Сонда олайк сұрадым. 100 лайк емес жеге сіздерден. Мен еркекше аша жақпын. Жаңа ғана Мирамар картасын ойнадыңдар. Енді Эрангел картасын ойнаймыз. Көрмей ғой, Эрангелдің өзіне қанша адам келді. Мирамардың өзіне қанша адам келді. Эрангелге одан артын күтсеңіздер болады. Қазір қайнайтын уақыт қой. Балаларымыздың жанып тұрған уақыт. Қазір айғырып біздермен Эрангел. Ашып отпын жеге, тайын тұрың. Ашып қойыппын. Так, болдым ашып. Мынаны қарайын. Енді сіздер кіре берсеңіздер болады. Дайынсыздар ма? Бәрін тексеріп. Болды. Арып тұрды.
Так, 10 minut qo'yaman. Jiga, vaqtda kirugini. Nima qilib qayerda yurib o'ynab. Check, jiga. Hozir. 1 minute please. Qanday ko'rsatib qo'ying sizlarga. I'm so Olib ketdik. Ko'rsat dedim ben. Biroq ko'rsatib o'tadi bu. Meni yozibman jiga. Hammangiz birden kiruvsiz uchun yozibman chatga qarang. ID parol Telegram'da jiga basın. ID parol Telegram'da jiga kiring. Sinola sizlerdeki ID parol basın. Bарлығы tastalған. Basın ID parol Telegram'da. Tupsuz, boksuz, maç şakırım jiga. Oyunda görsetemiz parlagan.
айтып қояйын жеге. Лишний біреу төгіледі, лишний біреу боғауыз сөйлейді. Но қызық емес. Слотымен именно слотта кіммен тұрған болса, солмен қосып пик болып кетеді. Ол слотта кім тұрады, вообще қызық емес ал жеге. Соңғы үшін матчқа кірің болды. Лишний әңгіме айта берме. Молодец, Өзбекстан еуроқларға кіріп атыпты. Мына чатқа қарап отырамын, бәрі зат тексеремін. Салам алейкум болды, әңкес. Қашан бастайсың? Толса бастап жіберемін. Не қуа сен асықсың ба не? Өтірікке жазатсың ба, я? Асантай үшін жақпайтын, конкретно бар ғой. Тыныш отыр, тыныш. Асланның күретін қой бағансың ба? Кеттік жеге ID Pro телеграмда сіздерге телеграмда мынандай тастап берейін ба? Бұл жақта ID Pro аласыздар. Аласың. Мұнда.
Так, қанша уақыт қалды? Бізде уақыт қалай еді? Айтамын қазір. 23:45, яғни 2 минут бірдеңе секунд. 2 минут 25 секунд. Уақытымыз бар, но дегенмен 95 ойын жиналып қалды. Так, біздер бастауға жақынбыз. 96, уже 30 бірдеңе секундтан кейін уже бізде матчта боламыз. Қареке. Сіздер андай әрқайсысы жазысуларыңыз бәріне қарап отырмын. Бізге үшін тағы да болыңыз. Тоқсан тоғыз ойыншы. Жүдә жақсы да. Так. 46. Алға. Чисто. Слушай, дигиталға жауап қойған ғой барлығы. 100 дана ойыншы. Кеттік. Сағат 23:45.
Так, жігіттер, уже біздер матчқа кетуіміз керек. Кім қай жерге түскенін көруіміз керек. Тағы да қараңыз. 25 команда, тосын топ бойынша кім қай жерде ойнайды. Барлығын ойын davomini көріп барамыз. Кететін болса, қалай поддержка қыламыз. Ержи кланыңмен қосып жоқ қыламын, яқшы ма? Если Ержидің ойыншысы болсаң. Кететін болсаң, қалай поддержка береміз. Лоббили. Солай да тұрды, берекет таппады. Үнінбей. Анеде, ойыншыларыңа бек бол. Нормальный балалармен сөйле. Нормальный балалармен. Нормальный круг жинаңыздар. Аузыңыздан ақ ит кіріп қара ит шықпайтын. Өзіңіз сөйлесін, берекет тапқырлар. Біздердің чатты ойсыларын қылмаңлар. Ешіне боғауыз сөз сөйлес, сразу ұша береді. Флотыңыздағы мен қосып ұшастар. Мен күніме айтыппын ғой жеге, каждый матчта, әр матчта айтыппын ғой, сондай зат болады деп. Маған неге тоңғыл білесіз сіздер? Тоңғылдай тоңғылыңыз да жоқ деп жүрген. Неге әмесін позициясы анық, көптісі. Яғыз айтыр өткіруге тайынсыздар, Молодец, так. Былай алып береміз. Let's go. Так, Сигма. Сигмасы Шыңғыс. Аза қарылпақшылар жазып Шыңғыс. Абдура Мұрдатов қой. Барнес, Волник, Мураке. Хан, Колпақ, Боря Легенда. Пацауни. Это я уже, правильно. GG, Милали, Камбек. Флоуды көрім. Флоу қақта ол. Сондай әңгімелер айтып отырмысыз, сондай сөздерді. Потом біздің аны жора көреді деп. Лишний проблемаларын жинастырып дегенсіз жеге. Ойна жатсын қырақ. Так. Ақпедім ол бекара. Так, хан. Так, тағы да. Вот. Со мной. Просто бір текст атылы болмайды. Волник, Барнес, Нұреке. Тағы да. Командаласына жеге өтірік болып сайын. Командасына асырып қалды. Баласын, жақсы. Осылай. Неміз ашып көтет көресі. Милали, Фрозен, Таксивай, Камбек. Әуірет бар ма? Дэдпул. Алейкум, алейкум салам. Осан, что там? Неге? Сен команды көрмейді ғой? Флоу деген ойыншы көрініп. Әуірет. Білмеймін. Жоқ сияқлы. Ол завик көтеріп өткен шығар. Ол, короче, оларға отдельный заданиясы бар. Олар конкретный азы формада, компастан абырой көтеріп үшін. Қалай көтереді? Олай келетіндей заты мәселе, осы праг ойнап, сіздер көтересіздер. Басқа жағын көтересіздер. Сіздер көтересіздер. Ал оларда результат шығатын уже формаға кірген біздердің анық істей алатын затын істеп адық болдық. Дәғілесе, скоро Қарпақстан Өзбекстанда шығады ғой өздерін. Не десем ол? Али дегенде бар ғой. Осы Лапар Добро дегенде. Неров өретникке шығатын. Сондай ойыншылар құсаған. Ойыншылар скоро Қарпақстандан жақын арада шығып қалады жеген. Біздер мынау шығажақ деп айтпаймыз. Біздер шықты деп айтамыз. Оған шекемін.
конкретно шыққан ойыншы керек па бізге тура ма? Ана қарымпақты көк мақтауға көзімше деген сөз бар ғой екен. Бізде де жаман да болады. Мақтап жүрсең уже жете алмай қалады. Боря! В общем, міне алып қалды. Мені шығарып тастадың, спорт. Мен сені шығармадым. Екің қандай? Руслан? Сен атың Руслан емес па? Міне ғой, Плау, Кел, Плау. Ерко. Қаяқтың қыламын? Сен екің қандай? Руслан? Сен білем ғой? Зе деген план ойнап отыр ғой мұнда, Зе емессің ба? Мен Енгесті фул шығап тастадым. Енгеске әңгімем жоқ. Просто қалыптың басқа балалардың мазасын алып отыр, еш әңгіме айтып. Бak, маза жақсы ойнайды. Эверестке гәп жоқ. Эверест уже формада. Эвересттен көп мәселе, анерде Зе Эверест бар, басқа Эверест бар. Мен сені шығарған жоқпын ғой, Руслан. Мен сені көрмедім де ғой. Көрмегенім шығарсың. Сонда өтірік жалпысың ба, десің, Номад! Бар екен тұр ғой, Номад, Эра, Спиди. Тағы да. Пупик, Донателло, Кареке, Сигма. Зе Русланды мен шығармадым ғой. Сен красавчысың ғой, Руслан. Мен саған ештеңе деген жоқпын. Білмеймін. Біләп, мен 200 болып тұр ғой дейді. Білмеймін ғой, братан. Дела, блин. Қай жақтан кіріп жатсың? Қазақстаннан кіріп жатсың ба, братан? Сол затты мағлұмат берсе. Ойын басында. Практа кімдер қылады? Чатна. Мен сен үйтемен, бүйтемен деп көгініп отыратындар бар ғой. Солар кетіп болады. Жар. Сол ғой. Мен ешкімге кетің деп тұрған жерім жоқ. План білмеймін. Өне береді. Ой, кім мынау? Четке. Қазақстан, братан, сіздердің Қазақстанның местоположениесімен парклады, сіздерде вообще көтеріп кетеді. Ойының басында ләж болса атыспай тұрып да. Осындай адамға әңгімнен бастап атсызса сіздерге жақсы. Кіріп едім да, лидер, клик деп жаздым да. Өзің кіре алмай алдың да? Руслан? Сен Руслан, сен саған әңгімем жоқ қой. Әйткім, сен красавчиксың. Райсың бұл кәпке офишал ойыншылары. Тағы да. Токсик, Хантер. Молодец. Флоуды ма? Флоу қаяқтікі? Алдың қалай? Некілер ауыстырдың. О, молодец. Флоусы ма? Файр ғой. Жеге флоуды патпай қалдым. Уз деген клан бар екен жеге. Карло, легенд, езіп пақпашын. Карло өзбектердің бәрін алып келді. Жеге мұның бәрі көрініп тұр ғой, әзірді сіздерге қолай болу үшін бір камерамен стрим қылады. Скоро қосам екінші камераны. Флоу деген команда минус болған ұқсайды. Флоу деп бастыр ғой. Қазір. 1 minute, please. Флоу қаяқта, Жеге? Бар ғой мұна. Болды, файт бар екен. Жеге. Флоу кал, флоу еркока.
Изотоп флоу деген қандай? Мен 99-дан көріп көрдім. Братан, сол да, интернет. Аза не көресің? Зеус, не сөгіне бересің? Ішіңізде сондай бала бар ма? Қалай мен түсінбеймін сіздерге тағы да. В общем, мына жерде смокер. Давайте будем играть. Райс. Ой, красавчик. Токсик біріне көреміз, қарам ой. Былай көрек. Смокер нок. Мынайында Хантерден командаласы нок. Секундбек. Так, басым. Аскелем. Четкие. Скоро екінші камерам қызым жеге. Жайластым. Смело. Бүгін бе тұл жайлама. Стримде тұрып бұлы. Әме көріп тұр ғой жеге. Міне, сізден сұрауытына Ярко. Қазірде ойын кімге қарсы? Юсупов, Карло, Өзбекстан ойыншыларына қарсы. Епа. Карло. Тағы да оның қарсысына. Али. 10 килл. Али, камбек, как всегда, роза. Так, давай. Командаластары. Бұлар да фол. Машин 4-ке 4 қарсылық. Ой, бір емес, екі нок. Тағы да камбек. Өзбектердің да ойын көреміз. Өзінде Өзбекстан ойыншыларын жеге. Білет айратқан жоқ. Өзір жазып қойып па. Иман ғой. Ең ақыр қалған ойыншы. Аха, бір нок бер алды. Бір минус бер алды. Юсуповты асырып қалуы мүмкін. Есте осы жерде үмітлішті. Үмітсіз. Ол жерде жақсы ойып қол алды. 7 килл. Әмде командаласын асырып қалады ма бұлар? Да, асырып қол алды. Сонымен бірге тек бір ғана минус көріп тұрсақ. 7-2, 1, 10, 14 килл. Зема. Нера, 5 килл. Так. Жеті комал 19-шы жеге. Так, азырда. Асан таврetsіңіздер. Так, картада көріп тұрсыздар. Мына жақта Павна. Лясик, аноним. Павна. Все. Қазақстан ойыншылары.
Ой. Жақсы. Нормально. Ладно. Хорошо. Нормально. Ясик. Жақсы. Ноник. Ал, усем, яғни бүгінгі осы жақын осы аптелікте топ дәреже тұрған усем ойыншылары жарып көре алады ма? Нок. Мекі 2-ге 4 қарсылық бұл жерде көрпістері ақыл ұстап қалалды. Аноним. Ешқандай есіп қалмады. МК-сының ішері. Да, яра, номат ойыншысы. 5-ке, қазірде 6 команда 15 ойыншы. Командалық ойынлар кетіп отырыпты. Тағы да Бекзат. 5-ке ойыншысы. Бекзат Жан. 5-ке көрген болсаңыздар, барлығы Қалдықол районына тиісті. Қалдықол районында 5-ке көрдеген жер. Вена. 19 номерлі команда. Камылбек, Білал, Бекзат Жан. Ой, арт! Беба. Арт Рагна деген ойыншы, үшін әумейте жүрсін бастады. Ого, красавчик. Нок, красавчик. Ой, екі! Тоқтатыңлар мынаны біріміз, ай! Ой, бастауайды. Қарға! Қара қарғасын ба, ала қарғасын ба? Ой, ана қашып кетті. 19 номерлі команда. Так, Арт Рагнар жетекшігі гол тұтты Айниясы командада. 6 килл. Тағы да әрекет істеп отырыпты киллдерін асыруға. Ең ақырында бәрбір топи ойыншылар қалады. Қалаларыз. Ойын басында мұнда ал дәрежеде. Номат Ера. Жақшы, бір қарап қойды. Тексерді. Ну, байқаған жоқ. Мына Димға қарап отырыпты да. Сәл іздесе, табылар еді, ана жерден. Тағы да Клон деген ойыншымыз бар, 4 киломенен. Макс, ақыл, Клон, Жәке, әттенге мен көп қалды жаңа жерде. Төрт команда 9 ойыншы. Сюда, али. Жақсы, ақыл. Плюс я, молодец, жасаш. Ой, молодец. Тут.
Рагнар. Ой, нок болып қалды. Тағы да, Эра. Так, Блон. Блонма. Өзінің ойларын көрсетеді ма? Тағы да мына жақта Артур деген. Өзіме бірінші номерлі командадан жалғыз ақу бар екен. Тағы да Эра. Екі кездессе жаман кетейін деп тұрды. Қаптауында ойыншыға қарамайсың ба? Яғни екі жалғыз ойыншы, әмде УСМ. Тағы да сол 3-ге жетіп келді. 3 ойыншымен жетіп келді. Алға ойыншылар жалғыз. Демек, УСМ ойыншыларынан топ көруімізге 80% жақынбыз ағайындар. Себебі қатені аз қылатұғын, қате қылуды жаман көретін команда УСМ. Жауыздар шауын көрсететін УСМ. Қазірде топ 3-ге жетіп келді тағы да. Аха, 3-ге 1. Макс. Эра. Салам алейкум бала. Я УСМді қоспақ қоямыз деп қойды. Молодец, УСМ, красавчик. Қазақстаннан келіп ойнап отырып та, айырып отыр ғой. Бірде бұлай шыдап атып та, ойларын көрсетіп отыр. Молодец, УСМ, ақыл, Блон, Макс, Жәке. 12 килл, топ 1 тағы да. УСМ ойыншыларынан ақыл, Блон, Макс, Жәке, 12 килл. Исамен топ 1 көріп отырмыз. Тағы да Эра, Аура, Фокси, Спиди. 7 килл, топ 2. Жақанкар, Рагнар, Артур, Вена. 6 килл, топ 3. Ойын ақырында самолет үшін. Осы ғанда. Жақанкар, Рагнар, Артур, Вена. Рагнар деген ойыншыдан қорқым, бірақ Алтур. Тастағанда. Жақсы бай, Олег, Роза. Қандай олар да жақсы ойын көрсетті. Молодец. Тағы да 17 килл, топ 4. Нұрсұлтан, Нұрлан, Мут, Баке, 5 килл, топ 5. Изаджан, Камалбек, Билал, топ 6. Жасик, Аноним, Марко. Сейчас вон, ну, ты топ 7. Легенд, Карло, Юсупов, Легенд. 7. 12 килл жама. Өзбекстан ойыншылары топ 8-де. 12 килл замерен. Флау, Исеш, Ерко, К1. 0 килл, топ 9 нәтиже. Лена Макака, Рамо, Страх Грейс, Томми, 1 килл, топ 1. Баунти, Покес, Райс, Смокер, 8 килл, топ 11. Стилзес, Фантер, Токсик, Флау, да, 1 килл, топ 12. Тареке, Пик, Талантила, Стигма. 8 килл, топ 13. Нокус, Энигма, Русия, Иско, Ерко, Олбес ойыншылары. Алдындағына топ 1 алып, өзіңі. Сіз ойын көрсетеді. Нокус, қазірде Алметс кешірі топ 14-те. Тағы да, Пил жоқ. Аза, за, Мехо. Там 4-те. Қыздарымыз топ 15-те. Это тоже жақсы үшін болады. В общем, под со мной. Нокус, Warrior Легенда. Так. Тут килл. Топ 16. Збег, Силас. Суман. 0 килл. Топ 17. Эверест. Темроль. Локес. Амирхан. 0 килл. Топ 18. Темпес ойыншылары. Қажыға. Сабжиров. Аноним. Паркопақ. 2 килл. Топ 19. Нұреге. Пармес. 2 килл. Топ 20. Таке. Сарайна. Кака. 4 килл. Топ 20. Резбек. Манкис. Сеус. 1 килл. Топ 22. Виктор Адмирал. 1 килл. Топ 23. Тареке. Скрисов. Яров. 5 24. 1 килл. Нави, Гладиатор, Шах, Кобра, Нави, ойыншылары 1 килл, топ 25. УСМ ойыншылары ақыл, Блон, Макс, Жәке, жамы 12 килл, топ 1. Молодец, УСМ, топсыздар. Жақсы бай. Ең көп килл ойыншы, бұл Пик ең жақсы ойыншы. Макс болса ең ақыры киллді. Жауызларша басып алып қойды. Және бола ма? Бола ма? Бола ма сіздердегі сұрау жеге? Кет. Гоу! Не басамыз?
кеттік қане. егер сұрап отқан мұнда ғой. Айттым ғой, сәбек көтеріп отыр ғой. Ну, бір емес, бірнеше ойын шығардым. Бар. Өз алдына задание алып қойды. Oldu mu ya? Okuttu mu? Что там, Джиги? Herhangi oyun çaptığın topu da ben Джиги de utanıp mı? Git. Bolama taga olsun taga falan. Malikim go. Herhangi ya Ragnar. Herhangi. Ya anza oynadık. Herhangi oynadık mı Джиги? Gittik Miramarş'a. Ya. Bәріңіз Herhangi. Жаңа ойнадыңыз ғой Herhangi. Yani 12'de 15'in tutsak. Bәрін рұқсатламamız керек. Ол Miramar. Miramar. Ертең сабақтан басқа не өттіңдер десе, не тәйірлеп келдіңдер десе, Herhangi мен Miramar'да істеген жоспарыңызды айтып берсеңдер Джиги. Джиги. Екінші күн ба? Herhangi қой. Herhangi'ге томметтесі бар ғой. Лобия кіріп білмейді бар ма? Ивентпен ойнаса. Яқ, Herhangi қоймайым. Давайте дауыс қоямын. Джиги. Мынандай. Кеттік деймін. Herhangi'дің простой қоймаймен бәрібір. Кейінгі матч ойнауымыз мүмкін. Если сіздер айырып тұрсаңыздар қолдауда. Давайте 200 лайк ұрттырайық бұған шегем. Маған да күш болсын Джиги. 200 лайкты бір домалатайық. Одан кейін лайк деген сөзді айтайын. Кет. Miramar, Herhangi, ивент. Домалақ лайк қане лайкты Джиги. 200 лайк деген. Қытай жоқ қой. Давайте дауысты да береміз. Өзіңізге жақтан белгіле. Білмей қалып бас қойсаңыздар, себебі бірден шыққан кезде бас қойсақ, мынау зет деп байқамай қалып. Мына Miramar и Herhangi ивент. Miramar'да ивент жоқ. Осы вот 191. Ол айырып жатыр ғой. Қазақстанда өзіңіздер қаяқ шығасыздар. Кетіп басың солай келсің, өйтің, басаяқ, мынау басаяқ деген. Сразу ашып беремін. Джиги, давайте 200 лайк ұрамыз и тағы да кетеміз. Тағы да елеу қаншама өткен 5 сағат 50 минут істен көрдім ба? Усем деген айылсы кетіп. Тағы да Усем монитор ма? Herhangi ивент 60% Джиги. Бұған қаралпақ. Болды ғой. Қазір бізде де Қазақстан, Өзбекстаннан келген ойыншылар біздермен ойнап даже кім сен десе қаралпақпын дейтін болды ғой. Ондай емес па? Соншалық дәрежеде біздердің ойынымызда бастықтарымыз көріп. Там мен қаралпақпын ғой деп жатыр. Білмей ма?
Quyoshga kiyib qo'ygan bo'lasizmi, qop-qora? Yarangil ivent 60%. Молодец. Ko'rinmaydi, 20 gol. Kun zot klubingga. Ket, Miramar. Yarangil ivent beramiz jiga. Толстой bor ғой. Аталмай ошибка. Ой, өш. Екі үш рет тіріліңіздер ғой, басып ойнайсыздар ғой. Главный ертең Қарақостанның ойыншылары ішінде өзіңізді бір-біріңізді таныңдар. Мәселен, әзірдің өзінде ham қызық қой жеке. Қараң, соншалық дәрежеде әзір Өзбекстан сервері ашылғаннан кейін бір-біріңізбен түсіп қалуыңыз көп болып жатыпты. Көрдің ме? Сол кездерде бір-біріңізге ләж барынша поддержка бересіздер. Бірақ жақын келіп бір-біріңізге разница 20 метр, 10 метр ма, содан тым жақындасып жабысып жүрмеңдер да ол кезде. Дәвит етпей кетіп қаласыз дегенде сондай поддержкалар бересіздер, танисыздар бір-біріңізді. Ранг көтересіздер, басқа қыласыздар. Турнирларда кездесесіздер, сол кезде поддержка бересіз. В общем, бір-біріңізді қолдайсыз басқа жағына, о, алға қарекең деп. Шота мынау. Біздің қарекең баласы ғой деп. Жақ бізде тек қана ойнап аузыңызға беріп болыңыз. Енгіз. Сол не көресіздер ғой біз. Андасып. Кет. Аштым жеге. Мұнда ашыттым жеге. Қараң. Қақиып қал. Қазір көрсем. В общем, ашыттым ғой. Білесіздер ғой. Ерангел, event. 1 minute, please. Ашып болдым. Тағы да. Ерангел, event. Так. Салып тұрып ойнау керек еді, Старт. Бірінші кіріп алыңыздар, братан. Болған кезде сұрасақ. Неге рас қатады адам көбейгенде? Қатады. ID пароль жігіттер мына Telegram каналда болады. Қазір тасыймын сол жаққа барып қарап тұрыңдар. Міне, мына Telegram каналда жаңалықтың бәрі, в общем, кәдімгі зат жаңалық, PUBG ойнайтын жаңалық. Сол каналға уақытын тазалап тұрады. Қараңыздар, мына Telegram каналда қазір сол жаққа ID пароль тасталып, секундта тасталып, тез барып қарап тұрың. Юсем дей ма? Не знаю, Юсем братан. Давайте осы Telegram каналда ID пароль чатқа жаза бермеңдер деген. ID пароль тастап жатырмын сол жаққа. Бар, тағын екен бар. Алдыңдар ма? Сол жақта жеге ID пароль. Ана
ютубтағы чатқа ID пароль тасталатын канал қойып жерге міне сол каналға өтесіздер. ID пароль сол жақта тұрыпты, басың. Мына ютубқа чатта жерге қарап отырсыздар. Телеграм канал тасталыппын. Сол телеграм каналда ID пароль тұрыпты. Қазір сіздер ойнайтын программаның ID паролі сол жақта. Барыңдар, алыңдар. Міне мынаның барлығы сол жақтан кіріп отыр. Біледі да олар жерге. Сіздер вообщем ұлыма хабарыңыз жоқ болса, кіріп білмейтін болсаңыздар айтыңдар. Мен лоббиден шығып кетемін да, сразу айтамын сіздерге қайтып кіру керек екенін. Бәр жақта отыр қаталар. I'm so Білемін, нафиг пайдам дейді. Кіріңлер. Басыңlar жерге. Нихуя себе.
ассалаумағалейкум брат, оларға сөз бар ма? Теремақ ТВ. Як, братан? Жоқ. Приз қазірше жоқ. Сіздер қолдап актив отырсаңыздар, қолдап отқан ағаларыңыз бар, қарап жүріпті жеге. Не ойласам, сөйлесемен, қай жерде басу керек. Сіздер баспай тұрсыздар конкретно жеге. Әрбіріңіздің орныңыз бар. Қолдасаңыз айырып жүретін. Con cả cái máy sinh hoạt đúng không? Үйретіп жүрсің кәдімгі өзіміздің бізден болмау. Қазір 1-2 матч талшысам, смело көріншеші арқайын. Мынандай жер жоқ еді, адаспасам. Қайтып кіргенім сәл ұмытып қалдым енді. Қапылғанда 5-6 ай болды да маған енді ол. Мен қиналмай тек бір күн оқым басып, кәдімгідей өтіп кеткен адам. Мынандай жер болған жоқ еді. $10 бір төледім, смело алдым ба. Сен заттан өттің, аккаунтың қандай сенкі? Қазір мен матч бастап жақтым да сол ғой. Көр елем тастап отырсаң қарап отыр оламын бірақ. Мынандай жер жоқ еді да, бір арқайын шықпау керек та негізі конкретно. Дұрыс. Мынау не зат мынау? Қандай система? Windows 11 ма? Сол стрим болсам смело асықпай көрейікші істеген ма? Windows 11 мынау? Короче, высоться не мог, потом, короче, алу керек болып жатыр соны. Так, білмейді, вашым 00:35 басанады жеге, я мынау. Азық тексерем бәрін, жеге десе әлі деп. Я конкретно ұмытып қалдым. Арқайын бір көрейін. Ұйықтап қалмасаң. Қарайма ғой. Даже берем. Сол стрим жазып жоқ қашын. Мына жерлер таныс емес та маған. Вообще Google-ға кіріп көремін, басқа көремін. Сразу easy ғой мына жер, вообще проблема емес.
Главное, довольно пайдаланып білуде ғой. Кейбірде басқасын қойып дегенде. Так, жеге, в общем, кеттік алға. Брат, ютубта тастай берсе код ID-ларды. Давайте сізден кейін тастаймын. Кеттік. 00, в общем, 0035-те жеге мына көріп тұрсыздар. 0030 Әме бірдей уақыт алсын деймін. Азыр мен бұлай көрсетіп жүрсем, әме чувствуға кіріп алады. Жоқ барда ID паролды көріп. Біреулер білмейтіндер бар. Білмейтіндерге асықпай кіріп, ашып қойып, мынандай кіреміз деп үйрететін. Неге жауап қойсын? Топ, лайк қойсаңыз сөйлейік па? Көр. Қашан забал көтересің жора? Забал папа көтермеймін. Мен игрок емеспін ғой. Просто сен мен танығаннан кейін не бақтым. Мен игрок емеспін, мен жеге әрқайсыңыз айтайын. Мен ботпын. Игрок емеспін. Сіздерді ойныңызды көріп кайф етемін, болды. Сіздер ойнаңыз, сіздер күшейіп, сіздер өзіңіз көрсетің, мен соны көрейін, соларды көрсетейін. Болды. Осы уақыт болды, ә? Кет. Көп. Алға. Так. Четке. Шпірлетке дейді, ма? Жоғай, нормально ғой. Мен ботпын. Жеге мына ашым ақырғы ойым бар ғой. Ашым шаршадым. 6 сағат түнгі тынбай сөйлеп жатырмын. Ой, міне ғой. Кім қай жерге түседі, барлығын өз көзімізбен көреміз. Алға. Так, зона анық. Көріп тұрсыздар, бұл Эрангел ивент. Тағы да Мирамар, я болмаса ивент деп сайлап едік. Эрангел ивент ұтып кетті. Енді. Еба. Мына сұлу
көріністі қарғылар. Фантазия. Ойбай. Братан, мына жаққа түспейсің ба? Уалек. Мынандай. Уалек. Нұрсұлтан! Міне сауға. Болды, кім зұрттан, ә? Жақсы. Нұрсұлтанды әзірше пайыздан оқылған. Шымен соған сауына. Бірінші килл. 24 команда, 76 ойыншы, елі бірде-бір ойыншы салсайған жоқ, себебі арқасында минимум 2 реттен жаны болады. Негіма, сигіма. Тағы да пайыл, ауыр әкеліп, бәрі осы жерде жеге қыздарымыз. Тезала. Но, Винс. Ха-ха. Команда 3 жаны болып қалды қазірде. Минус болған есабына. Так, мына жерде кенде. 7-ші әмде 9 номерлі команда сұлу 3-ге қарсы класы болacakпыз. План. Еба, топы қыздарымызға топы ойыншылар қарсылыға. Өзің командаласың ғой. Қыздарыма жаққа қараңғы. Серьезный балалар. Тағы да. Ау, тек клон ғана бар әмді, бізде клонмен жеккен. Сәке. Яқшы, қыздар. Қайсы орнында. Ой. Оқсы. Яқсы. Ой, нок. Келді. Жақсы. Спиди. Или біраз ғана ойыншымыз бар. Ал. Көрек қана. Мировой рейтингтегі отын ойыншымыз қандай. Минус 3 кіл. Сигма. Отлично, наверное, команда. Андай. Он тут ең қалды. Күштары. Тағы да. Бұл жерде қатарласып болды ғой. Нұрсұлтан. 19 жам. Бірінші әмді 23-ші. Саған ешкім қарап отқан деп қой. Зеус. Не, екі команда қосынып қол жақпайды. Дегенмен басы жаққа отып жер өтім балаға да бар. Зеус. Жақсы, соқпал алды Нұрсұлтан. Сынақ тағы да командаласы. Шутела. Спиди. Осы мен ақырғалы олғыды ғой. Венс. Нұрсұлтан. Чепенка. Да. Техничный әрекеттер істеп. Hazırlaşıyor. Vens hesabında. Belki oyuncusu çakana gelmedi Sultan. Bunu oynasa. Veska dedi. Veska oyuncusu var Sultan. Veska ya da Veska.
Тегін алдыңыз зат еді ғой. Қоңыр батыр қолынан етсе. Yes. Сезім tuttu. İyi oynasaydı be. Жақсы. Ой, Давид оңай болды ғой. Так, жігіттер, бірге топ қарсылық. Мындай. Өрте, Лон, Жәке. Күшті ма? Винстон, көрек қана қарапайым қарекен ойыншысы. Бірге топ қарсылық. Өздерін көрсете олды. Баса жақ, молодец. Лон. Туркане бір әрекет. Бірге төрт. Ях. Минус. Тупица, бля. Жақсы. Команда нас визитке беді. Сбой. Брат, нажимайте номер команда. Брат. Минус. Она летит на собой. Ну, аргетит такой вот. Ну, молодец, на жеке дела жаман кетті, жете кел. Ну, команда болсын, толы жақ. Ладно. Ладно. Айбы, қайт сізге. Твинс тағыдан емес па? Клон? Молодец, сабырлы кім болады. Ну там 200 килограмм жеге лайк басып. Венс, бот. А вену вообще боттың. И... Ема, тиген жаңа. Конgrат, молодец. Олай-бұлай айту әрекет істеп жатыр.
Клон деген жүгіріп жүр ғой, тынбай тұр ғой. Теке. Тағы көрді. Көрді бақпады. Қорланды ғой балалар. Hem verdim ballara easy krisa. Қойшы енді. Қойшы енді. Каналын білу керек қой әлі. Молодец. Бүгін айырып тұр бұлар. Мына атуды қарасайсың. Молодец, бір точка. Өте. Енді машина мінетті ізіне қуады ғой. Балаларда сында қалай ивентте шақыра ала ма? Шетке түскен ойыншы бар ма? Мен бәрі зонаға кетті. Сында кімді шақырacak бұл? Жоса. Бұл шетке түскен, сында ивентте түспеген да бірінші басында. Нағым маңайым. Фантом. 14 команда 30 бойынша алып, давам етеміз кейінгі жүрістері. Зона ғана. Зона деген оғышын кішкене ғана. Так болған. Махмуд деген ойыншы айкасын. Балда, мұсылман. Бәка деген ойыншылар бар. Бір команда ойыншылар екен, да? Бақа, тағы да. Картадан көреміз, қай жақта қайтып қалдық. Айнедемде. 14-ші номерлі команда. Енигма. Так. Да, Enigma деді. Бірге төрт қарсылықта. Ал, кірді. Атчы жепті кідік. Молодец. Олама. Отказ.
өлтіресің білетін шал. Алланы. Білмеймін. Міне шаршадым бірақ. Алты жарым сағат. Мені тағы да минимум 15 минут болады мынау. Алып кетеді. Сонымен бір түсіп қаламын, шаршаймын. Энергия бітті жеге менде. Атак, энергия таусылмаудың жолы атак сіздер. Давайте, let's go, жеге деп ауызы бірігіп төтіп айқайлап отырсаңыздар, атак мен шаршамаймын. Деймін ба? Уан. Өте деген балада шаққан екен, молодец. Тынбай жатыр ғой. Бэка. Дима. Ой. Ой, екі нок. Жаке. И... Ну, Николай. Дейді ғой. Жаке. Ойына кейін. Той болған болды. В общем, ол команда 24 бойынша. Кішкене ғана соңында. Міне тағы да. Файт. Брат, қандай жақсы ғой. Ладно, Азизия и Кика. Сука, классно сразу. О, жақсы қылды негізінде. Тағы да ол болса. Жақсы. Минус. Золдак, ну, көреміз, результат. Рагнар, Шаханга. Салам алейкум. Клон. Демал у вас есть возможность? Руслан. Ярко! Чё там? Еркін, қалай байқамай қаламыз, ей? Зиконок. Русия, Иско. Кус. Зикодан айырып қалды. Зиком это капитан? Это? Да, но это жалғыз ойыншы. Это тоже Азизбектен жалғыз ойыншы. ПРК, жақта тағы да. Жаке, слон. Үш. Тағы да. Көреміз, енді бірден алып қалды АРК. Бірақ 19-шы номерлі команда көресіздер. Жабайлар шақырып кетіпті. Еще минус жоқ. Қатты кетіп баратсың, мәке. Ярколмас. Леонук берді, но жопты да алды. Все. Аман қаласын тұрғызу деген зат тема ол үлкен қате тема шығар негізінде, иә? Яркашын. Басын да дұрыс па? Жақсы, ұзатықты. Ейско. Жақсы ғана тәжірибеге ие ойынша.
төртке үш қарсылық Airballs қандай Қазақстан ойыншылары. Слон жеке төртке. Қазақстан ба? Жазып отырмын чатта білгендер. Қазақстан командасы деп отырмын. Төртке үш. Студия квартиры жеке дейді клауды. Вот, я. Ну, жақсы позиция алғандай көрініп тұр бірақ негізінде. Да. Еркі, сол керек пе еді? Русия. Лукас. Барлық. Кітті сабыр етсе бар ғой. Еркі командасы кітті азғана сабыр етсе, соңында емес қой, бірақ төртінің ішкен болды, бірге төрт қарсылық енді. Лаш. Жақсы, қойды. Сол, қоқтық болған. Молодец. Құяты, слон, күш, жеке. Жабы 18 кел. Жақсы. Бөркі слон, күш, жеке. 18 кел, топ бір. Молодец, красавчик. Сол ойын көрсетіңіз. Қара отыра беретін ойын көрсетіңдер ма? Зико, Иско, Русия, Еркі. Біраз ғана басқа командаға қарағанда жақсы топ бере алды. Иско, Русия. Вот такой спотом. Вылетел. Топ 2. Дедмут, Айбек. Рассказать кеведа. Отечественный топ полта. Топ 4. Топ 1. Мерка, Ролекс. Руслан. Туркия топ 5. Премьер. Топ 6. Рагнар, Хади, Тука, Вена. Гонки топ 7. Махмуд, Марихона, Изи. Гонки топ 8. Баунти, Уокес, Райс, Смокер. Томберке топ 9. Меха, Конфетте, Шан, Кардинал. Нойке топ 10. Сигма, Энигма, Никке топ 11. Мусульман, Махмуд, Озен, Века. Писки топ 12. Хайрат, Кеды, да? Хайрат, Кеды, Бек, Греф, что там мой напад? Строится по поводу театры и кемен. Фантазия. Адмирал, Вектор, Виктор, Шара, топ-16, Кепшок, Нутелла, Эра, Спиди, Зелса, Инкес, Лунички, топ-1 жүзі. Қарабастан Темпес, Шара, Битки, топ-18. Файлерес. Зар. Командасы топ-9. Үшкені сәлмеі. Печеті Карла. Командасы ойыншылары. Үшкені топ-20. Зе. Волник. Жиырма беске топ 21, беске топ 22, Файлерес. Үшке топ 23, Айзек, Нольке топ 24. Төрте, Слон, Күш, Жеке. Мәсәшкіне топ ойындарын көрсетті. Аяусыз. Бұда Гауза жауыны тағы да жеңіс. Әліпбек атыпта 18 ке. Төрте, екі кило ойынша. Украинға ойынша. Төрте, ақыры келді. Команда үшін. Без это какой-то септроник, да? Хай, молодец, красавчик. Жігіт айтады, сидел тұрсың ғой, молодец. Сол, красавчик. Жеге, бұның менен, бүгінгі жетіде, бәріңізге рахмет, душе, красавчик. Чүтки болды. Олар, тұрсын бүгінгі күн жақсы өтті, тағы да Шүреміз естече қалыға ағзы болсаңыздар ағзы болыңдар, қызыл жанып тұрыңыз, қашты ағзы емес сіздер басып ағып қойсар, менің арқамда топ құралы жүкті ғой, қатырасың сен.
Короче. Енді қойдың ба? Қойдсам мен тосайтын. Сенен. Жасын. В общем, қызыл зат болса үстіне басып ағартып қоя беріңдер жеге. Че? Дүниені қосып қойыңдар. Лайк болса лайк. В общем, так, барлығы ойдақ барлығы сіздердікі. Призовой ойларым скоро. Тоқталсын давам етеді. Так, сіздер осылай бірлік көрсете берсеңіздер. Пока-пока. Жақсы тұрыңдар.
Oliva! Olha só como eu chevo!